Ассаламу алейкум, Аллах шорты, армысыздар, ардақта ғайын, хайырлы күн, қымбатты көрермен. Семей телеарнасының тікелей эфирінде ақпаратты сазды елге сәлем бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Қадірлі де қымбатты сүйікті көрермен, армысыздар, жұма жақсылықтар мен жарқын жүздесулерге толы болсын. Алдағы 2 сағатта өзекті, қызықты, маңызды болған тақырыптарды бірге талқылайтын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Қымбатты көрермен, ауа райы болжамы таныс болсақ, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Енді өздеріңіз білетіндей, бүгін аптаның қымбатты көрермен қорытынды күні жұма десек болады. Сонда бүгін жұма мүбәрәк болсын. Қымбатты көрермен, тағы бір мәрте айта кеткен жөн, әр күн сайын атаулы күндерге тоқталып өтетін боламыз. Яғни бүгінгі күнде қандай елеулі әрі маңызды оқиғалар болды екен. Бүгін 7 маусым 2024 жыл. Енді бұған дейінгі 7 маусымдарда қандай тарихи әрі маңызды оқиғалармен толыққан екен, өздеріңізбен бөліссек. Экранға зер салайық, назарларыңызға атаулы күндер. Жетінші маусым азық түлік өнімдерінің қауіпсіздігі күні. 2018 жылдың 1990 айында Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының резолюциясы қабылданды. Мереке сол кезден бері аталып өтеді. Оларды өсіру кезінде қолданылатын тыңайтқыштар мен өндірістің қауіпсіздігі қатаң сақталуы тиіс. Мамандардың айтуынша, адамзаттың тұрақты дамуы дұрыс тамақтанумен тікелей байланысты. 1917 жылы соғыс ардагері, Кеңес одағының батыры Жанғазы Молдағалиев дүниеге келді. 1943 жылы Қарашадағы ұрыс кезінде өз денесімен жау дзотын жауып қаза тапты. Есімі Семейдегі көшеге және ол жерленген Елизаровқа жаңа кентіндегі мектепке берілген. 1947 жылы жазушы ақын Иран ғайып және де Иранбек Әбітайұлы дүниеге келді. Қазақстан журналистер одағы сыйлығының иегері, талай конкурстардың бірнеше дүркін жеңімпазы Махамбет трагедиясы үшін әдебиет номинациясы бойынша Қазақстан Республикасы меценаттар клубының Тарлан сыйлығына ие болды. 1965 жылы Sony корпорациясы бағасы 995 доллар болатын тұңғыш үйдегі видеомагнитофонды таныстырды. 1970 жылы бразилиялық футболшы, Бразилия командасындағы 2 дүркін әлем чемпионы Маркус Евангелиста Морис дүниеге келді. 1997 жылы Павлодарда таза алюминий деп аталатын әрі өндіріс орнының алғашқы қазығын қағу рәсімі өтті. 2014 жылы Қазақстанда алғашқы дүниежүзілік бокс академиясы спорттық оқыту кешені ашылды. Қымбатты көрермен, және де тағы бір айта кететін жағдай, бүгін тағы бір күнмен толыққандығы, өздеріңіз білетіндей, бүгін мал шаруашылығы еңбеккерлер күні. Қымбатты көрермен, қазір осы тақырып аясында кеңінен тарқатып әңгіме өрбітетін боламыз. Қымбатты көрермен, әуезді әннен кейін біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Енді яғни сұхбатымызды бастасақ, қымбатты көрермен, жаңа тоқталып өттік, бүгін 7 маусым мал шаруашылығы еңбеккерлері күні деп атап өттік. Енді осы тақырып аясында кеңінен сұхбат өткізсек деген ниеттеміз. Студиямызға жайғасқан біздің құрметті меймандарымызбен таныс болыңыздар. Ертай Қуанбаев, ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы, және де Қайырлы Қасенов, Мәуліт шаруа қожалығының басшысы, облыстық Абай облыстық мәслихат депутаты. Қош келдіңіздер. Ертай мырза, Қайырлы мырза, енді өздеріңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді бүгін міне 2-ші жыл кең көлемде аталып өтіп жатыр десек, айтқанымызды жөн көріп отырмыз. Яғни мал шаруашылығы еңбеккерлері күні деп. Енді алғашқы сауал Ертай мырза, өзіңізге қойып өтейін. Мал шаруашылығы еңбеккерлері күні, бұл мерекенің енді басты мақсаты мал шаруашылығында қызмет ететін азаматтардың мәртебесін көтеру деп ойлаймын. Сондықтан олардың еңбегі жетістіктерін үшін көтермелеу, жалпы ауыл шаруашылығын дамыту екені белгілі. Рұқсат болса, енді өзіңіз бүгінгі күн туралы баяндап өтсеңіз. Біріншіден қош келдік. Екіншіден, жалпы өткен жылы 2023 жылы маусым айында үкімет басшысының орынбасары осы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің еліміздегі елеулі мерекелердің тізбесіне осы маусым айының екінші жексенбісі болып мал шаруашылығы саласы еңбеккерлерінің қызметкерлерінің төл мерекесі енгізілген. Бұл мереке біздің Абай облысы үшін алатын орны ерекше. Себебі біздің облысымыздың ең басты саларының бірі ауыл шаруашылығы, соның ішінде жалпы үлесі 65% алатын мал шаруашылығы саласы болып табылады.
Енді өткен бұл мерекенің өзің енгізуінің өзі бір сыры бар, себебі қанша мажылдар өздеріңіз білетіндей, осы мал шаруашы саласы шеткері қалып баса деп олады, шеткері қалғанмен осы сол саланың қызметкерлерінің бір әрісім өздеріңіз айтқандай мәртебесін көтеріп, бір қанатын кегін жайғынға ықпал еткен ету мақсатында белгілеген мереке болып табылады. Жалпылама осы соңғы облысымыз құрылғалы 2 жылдың төңірегінде мал шаруашы саласы кеңінен қанатын жайды. Оның бір дәлелі осы соңғы жылдары осы табиғаттың ауа райының қолайсыздығына қарамастан осы саладағы барлық көрсеткіштерін өсім байқалады. Ол деген осы жәнегі өзіміздің еңбеккерлеріміздің қажырлы еңбектерімен осы салаға құйып жатқан қаражаттарының арқасында. Жалпы өткен жылмен салыстыратын болсақ, жылымызда осы мал шаруашылығы саласының еңбек шығарылымы 21% артты. Мал саны ірі қарамыз мәселен 2% артып 736 мың басқа дейін, ұсақ малымыз 1 170 000 басқа жетті, жылқы малымыз 12% артып 365 мың бастан асып түсті. Сол секілді жалпы ет өндірісі 104 мың тоннаға дейін, ал сүт өндірісі 596 мың тоннаға дейін жеткізілді. Енді бұл саланың жәнегі атап өткендей осы қажырлы еңбектерінің арқасында және де өзіміздің мемлекет тарапынан берілетін қолдаулар және жеңілдетілген несиелеріміз бар. Осы шаруамыздың белгілі бір шығарған шығындарының өтеу тетігі ол субсидиялау бар. Бұл ретте де бізде өткен жылы 20 миллиардтың үстінде субсидиялар берілсе, осының 50%-ға жуығы, 10 миллиардқа жуығы осы мал шаруашылығына берілген. Енді биылда ол өз жалғасын табатын болады әрдайым, тек қана осы мал шаруашылығы саласын дамытуда мемлекет боп, шаруаларымыз бірлесе жұмыс жасайтын боламыз. Енді сөзімді қорытындылай келе, осы мал шаруашылығы еңбеккерлеріне, құрметті еңбеккерлеріне осы төл мерекелерінің қарсаңында осы азаматтардың қажырлы еңбектерінің арқасы және бейнеттерінің түбі береке мен ырысқа әкелетін дәлелдеп, осылардың қажырлы еңбектерінің арқасында мал шаруашылығы саласы күннен күнге дамиды дегенге сеніп, сол сала ретте алғысын білдіргім келеді біріншіден. Екіншіден, ата-баба дәстүрімен келе шыққан осы төрт түлігімізді алға бастап келе шыққан іскер азаматтарымыздың бірлескен қажырлы еңбектеріне қажымас қайрат пен толайым табыстар тілеймін. Әрдайым осы сала биіктен көріне береді деген өзім сенімдемін. Тек қана отбасыларына дендеріне саулық, отбасыларына амандық, қажымас қайрат тілеймін. Енді қайырлы мырза, өзіңізге сауал қойып өтейін. Мәуліп шаруа қожалығының басшысыз. Рұқсат болса, бүгінгі күнгі ауыл шаруашылығын дамуы, жалпы шаруа, мәуліп шаруа қожалығы туралы айта кетсеңіз, енді мал шаруашылығы бұл екінің бірінің қолына келе бермейтін іс қой. Бұл өте бір қажырлы еңбекті қажет етеді. Енді біз мал шаруашылығы дегенде жаңағы тек қана жалпы тек қана малшыларды ғана елестетіп жатамыз, ал мұның ішінде ауыл шаруашылығы дегенде жаңағы мал дәрігерлері бар. Осы сол адамдардың жұмысы, еңбегі туралы айта кетсеңіз. Бүгінгі жаңа атаулы мереке мал шаруашылығының қызметкерлері күні деп атап, үкіметіміз осы мал шаруашылығымен айналысатын азаматтарға жаңағыдай статус беріп, соған күн қойып жатыр. Мереке көп қой, бірақ соның ішіндегі бұл енді бір ерекше мереке. Бүгінгі таңда Қазақстанның 43% ауылда тұрады, 20 миллион халқымыздың. Сол 20 миллион халқымыздың 43% ауылда тұрса, сол 43% жаңағы мал шаруашылығымен айналысады. Соның ішінде енді мал шаруашылығы мен өсімдік шаруашылығы тағы бар, соның ішінде мал шаруашылығының несі басымдау, сонда 30%-тан аса Қазақстан халқының мал шаруашылығымен айналысады. Осы мал шаруашылығымен айналысып келе жатқан кезде бүгінгі таңда осы Қазақстан халқының ұстап отырған малдарының төрт түлігінің қазір качествосы несі сапасы қазір өсті. Қазақтың ақбас тұқымы ірі қара саласын алып қарасақ, онда қазір сапасы, породасы бәрі өсті. Қазір енді Қазақстан өзі ауыл шаруашылығы министрлігінде алдыға қойған, осы мал шаруашылығымен айналысып жүрген азаматтардың алдыға қойғаны бір мақсатының бірі сапалы ет өнімін өндіру және де осы Қазақтың ақбас тұқымын әлемдік брендке айландыру. Сол жерде қазір өзі әлемдік деңгейдегі жаңағыдай сұраныс бар ғой. Қазір жасыл өнімге, экологически таза өнімге сұраныс бар. Сол өнімде біздің Қазақстанда сол өнім толықтай бар.
ол мысалы ет өнімін алып қарасақ та, басқа не өнімдерді алып қарасақ сұраныс бар. Сол сұранысқа біздің Қазақстанның жаңа өнімдері, қазір мал шаруашылығы отырған азаматтардың өнімдері оған толық сол жаңа талапқа сәйкес келеді. Енді осыған келетте қазір әлемдік деңгейде ондай өнімдердің бағасы өте жоғары. Ол нәрсемен бұрын былай болатын. Бұрын министрлер келет, министр ауысса, программа ауысатын. Одан кейін оны біреулер ауыл шаруашылығы саласында жоспарлайын десе, жоспарламайды, өніп кетеді. Қазір міне ол министр ауысса да ол программа ауыспайды. Бұны түбегейлі қып, даму жоспары қып, бірнеше жылға қазір үкіметіміз бекітті. Оны ауыл шаруашылығымен айланысып жүрген азаматтар оны құптап, қазір риза болып, көздері жанып, ары қарай жұмыстарын істеп жатыр. Өйткені қазір міне көрші халық Қытай Халық Республикасына жаңдай қатырылған етті, замороженный етті шығаруға қазір рұқсат берді. Қазір ветеринария саласы қазір жұмыс жасап жатыр, қазір рұқсаты бар. Өзбекстанға тірідей малға рұқсат бар. Содан кейін қазір жылқы малына бұрын субсидия деген нәрсе аз ғана болатын. Бір айғыр алсаң ғана сондайға беріледі. Қазір енді жылқы малына деп қарастырып жатыр алдыда да. Содан кейін бұл алдыға қойған ауыл шаруашылығы қызметкерлерін қазір күнін қойып, бұған экспортқа шығаруға, содан кейін жасыл өнімге жаңдай таза өнімге сұраныс бар екенін айтып, бұны басқа елдермен қазір қарым-қатынас жасап, ол жерге де қазір министріміз, міне үкімет басшымыз қазір жаңдай президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы да соған осы ауыл шаруашылығы саласындағы азамат қолдайық, осылардың өнімдерін шетелге қарай шығарайық, бұның бағасы көтерілсін, қазір әлемдік деңгейде нақты жұмыс істеп тұрған азаматтарға нақты жаңдай нәтижесін көру керек деп. Сол нәрсемен қазір енді бұрында әрине дамып келе жатты, бірақ та дегенмен қатты результатын берген. Бұл өзі ауыл шаруашылығы саласы деген 24-7 жұмысты қатаң қарайтын сала еңбектен. Бұл жерде ветеринария саласы өте бір енді өте не сала, мықты сала, тонкий сала енді өте. Содан кейін бұл ветеринария саласында бұның ғалым мен ғылымды және еңбекті үшеуін қосарластырып әкелсеңіз, бұл жүйелі жұмыс болады. Егер ғалымды қоспаса, және еңбеккер жаңа сол ветеринарлар сонымен бірге жүрмесе, мысалы әртүрлі аурулар бар, ол сол мал ұстап отырған сол ошаққа түсіп кететін болса, ол жаңдай келген бір жаңдай малға келген не болып кетеді. Зардап деп айтамыз, содан кейін апат деген секілді. Мал әгі мал қазақта бір сөз бар ғой, жұт келсе мал қырылып қалады деген секілді. Сондықтан ол келетін жұт болады, сол жұттың алдын алу үшін қазіргі таңда мынау ғылым мен ғалым дамыған неше түрлі вакциналар бар. Алдын ала қарап, бұны ветеринария саласын қарап, келген малға карантин қойып уақытымен қараса, қазіргі уақытта малға кәдімгідей жақсы көзбен, елестету көзімен қарауға болады. Бұрын бүйтіп қарайтын, жұт келсе малымыз қырылып қалады, мынаны саланы байқау керек, бұл өте рискісі бар деп, қазір ондай рискісі бар деп қарауға болмайды, өйткені үкіметтің қолдауы бар. Биылғы жылы өзі ауыл шаруашылық саласы болып былтырдан бері бекігендік ме, биылғы жылы шөбіміз бәрі жақсы шығып, былтырдан бері келген құнарлы қалың қардың арқасы, биылғы жауып жатқан жаңбырлардың бәрі керемет ауыл шаруашылығын қазір қуантып жатқан жайы бар. Жақсы. Енді Қайырлы мырза, өте жақсы айтып өттіңіз. Енді бұл мал шаруашылығы еңбеккерлердің күні жұмыстары елеулі деп ойлаймын. Сондықтан біздің мал шаруашылығы еңбеккерлерінің рұқсат болса өзіңіз тоқтала кетсеңіз жұмыстарының қиындығы туралы. Жұмыстар жаңа айтып өттік, 24-7 тоқтаусыз жұмыс істеуді қалайды бұл жерде. Содан кейін бұның жаңағы сол вакцинасын ғалым мен ғылымды қатар алып жүру керек ол жерде. Содан кейін осы мал шаруашылығы саласындағы істеп жүрген қызметкерлерді, мысалы бүгінгі таңда жастардың ауылға барып мал шаруашылығына деген несі, құлшынысы жақсы, бірақ та ол адамдар қазір кредит алайын десе, ол кісілердің залогтары жоқ, а залогтары бар болатын болса жерлері жоқ, соған бір қарама қайшы бар. Содан кейін ауыл шаруашылығына қазір барып, мысалы дипломмен ауылға деп баратын болса, ауыл шаруашылығына ол да кәсіп ашуға барады ғой ауылға, барайын десе оған дипломмен ауылға бір бәлендей не қарастырылмаған. Негізінде осыны бір ұсыныс ретінде эфирді пайдаланып айта кетуге болады, жастарға мал шаруашылығына айланысуға бір тетіктерін істесе. Содан кейін енді болашақ осы мал шаруашылығына айланысатын қызметкерлердің балаларының оқуына бір квота нені бір қарастырса үкіметтен, балалары алаңдамай оқитындай, балалар аңлаңдамай оқитындай, мүмкін сол мал шаруашылығымен бірнеше жыл айналысқаннан кейін сол шаруаға жолды өтетін болса, ол жерден пенсияға да бір ертерек шықса ма? Өйткені бәленбай уақыт, мысалы қойдың артында күндіз кешке дейін енді мал шаруашылығымен айналысатын азамат бар, бізде де айналысамыз, бірақ енді малымызды бағатын бақташылар бар ғой, бақташылар. Енді ол кісілердің әрине біз күйіміз келгенше осы барлығы кім болсын, малдарын бағып жүрген азаматтарға ерекше құрмет көрсетеміз, бірақ енді бұны арғай үкімет тарапынан да болсаған бір
нелерді бір заңдарын шығарылса, онда ары қарайда ол мал шаруашылығымыздың, ауданымыздың, еліміздің малының шаруашылығы дамуына бір ерекше несі болар еді. Қолда болса дейсіз ғой. Қолда болса. Жақсы, Қайырлы мырза, енді жаңа жастар деп қалдыңыз. Енді шынында да бұрындары мал бағатын кісіні өте бір үлкен кісілерді елестететін біз аталарымызды, ақсақалдарымызды мал бағу деп. Жалпы бүгінгі күні ауыл шаруашылығына деген, жалпы мал бағуға деген жастардың ынтасы қалай? Мал бағуға деген жастардың ынтасы бар. Бәрлігі жаңа бүгін барып сол шаруашылықты басқарып кетіп, бәрлігі бір малды өздері басқарып кетіп, пультпен басқарып істегісі келеді. Ондай салым бұл қаламайды. Керек кезінде өзі мал бағу керек. Мал бағып барып өтіп, сол малды бірге өзі сойып, соны бірге өткізіп, бірге күндізге шүке, соны таңнан кешке дейін соның жаңа вакцинасын егіп, қатар бірге жүретін болса, сол кезде оның ертең жұмысы дамиды. Ал барып пультпен басқарып, мен былай істеймін, ана машинаны мініп алып, мына жерде бүйтіп жүрсем, шиковать етіп, ондай нәрсеге бұл қатты қаламайтын сала, сондықтан өзі өтетін болса, онан кейін барып соның қадір қасиетін біледі де, сол кезде енді ары қарай кетеді. Ал енді сол кезде үкіметтен жаңа қолдау болатын болса, ауыл шаруашылығына деген қазір жастардың жаңа бағыты, барайын деген ынтасы бәрі көп. Істеп жатқан азаматтар бар. Осы жолымен неге бардым? Үржар ауданына. Үржар ауданына барған кезде, Үржар ауданының, Үржар деп Аягөз ауданында болды. Аягөз ауданында Ақшаүл деген ауылда. Олимпиада қатысқан азаматымыз қазаты кезатып қой деймін. Сол азамат барып, қазақ мал шаруашылығына айналысып жатыр екен. Олимпиада қатысқан мықты азамат, қазақтың батыр азамат, мал шаруашылығына айналысып жатыр. Өзі атты бірге мініп, тракторды бірге жүргізіп, сол шөптің бәрін шауып, сонымен айналысып жатыр. Міне нақты бір үлгі көрсететін деп өте бір риза болып қайтқан жайымыз бар. Ал мал шаруашылығына саласын айналысамыз деген жастарымыз өте көп қазір. Енді бағдарламамыз қорытынды келем. Жаңа Ертай мырза құттықтап өтті. Қайырлы мырза, өзіңіз құттықтап өтсеңіз бүгінгі күнмен. Бүгінгі күн бір ерекше күн. Осы мал шаруашылығымен айланысып жүргеніме өзіме де ризамын. Соны қолдап жүрген, осының бағы, осының ыстығы мен суығына күйіп жүрген азаматтардың бәріне жұмыстарына табыс тілейміз. Толағай төрт түлік малдарының төлдері мол болсын. Малдарында жұт болмасын. Жерлеріңіз жаңды, шөптеріңіз, жерлеріңіз күйгінді болып, ары қарайғы ет өніміміз сапалы болып өсіп, жаңдай шетелге жаңдай осының жақсылығын көріп, енді ар жағында бір пайдасын көріп, адам қуану керек қой. Соның бір толағай табыстың жақсылығын сезініп, сол алдыға қойған арман мақсаттарыңыз өсіп, малдарыңыз көбейе берсін дегім келеді. Жақсы. Тамаша. Иә, таңғы көңіл күйіміз көтеріңкі болу үшін бізге ыстық ас үйден ыстық бауырсақтан есі бір құрап жатса жеткілікті. Ұйқыңыз мен тәбетіңіз қатар ашылып, күні бойы тоқ жүресіз, әсіресе тойынды тамақтанып өте маңызды. Мектеп асханасы мәзірінде де ұлттық тағамдар енгізілген екен. Бауырсақтан өзге балаларыңыздың алдына тағандай тағамдар қойылады. Бірге білейік, экранға зер салайық. Сіз ойлағандай, мұнда балалар спорттық жарысқа дайындалып жатқан жоқ. Елордалық оқушылар ұлттық мектеп асханасы жобасының зерттеу жұмысына қатысуда. Әртүрлі жастағы бүлдіршіндердің бойы өлшеніп, салмағы тексерілді. Сондай-ақ, ата-аналардан алдын ала сауалнама алынған. Біздің мектебіміз 42 қазан айынан бастап зерттеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол, яғни, 3-11 сыныптар арасында 10 оқушыдан зерттеуге қабылданды. Ата-аналары рұқсат берген оқушылар. Диетолог мамандар келді, біздің асханамызды тексеріп, яғни бұрынғы ас мәзірімен салыстырма жұмыстар жүргізді. Дұрыс тамақтанудың пайдасы туралы айтып өтті. Және де осы дұрыс тамақтануға көкөніс, жеміс жидектердің көп қосуы туралы айтты. Қазір Астанада 6 білім ордасы сынақтан өткізіліп жатыр. Дұрыс тамақтану мәдениеті бойынша зерттеу жұмыстары бірнеше кезеңді қамтиды. Біртіндеп, ас мәзірі 50 ұлттық тағамен толығады, деді вице-министр. Оның ішінде сүзбе, палау, көже, нарын және етті тағамдар болады. Бұл көп ғасырлық дәстүр бойынша жасалған мәзір, ежелден келе жатқан тәжірибенің нәтижесі. Естеріңізге сала кетейік, сапалы тамақтануды ұйымдастыру мақсатында министрлік білім беру ұйымдарындағы балалардың тамақтану нормаларын қайта қарады. Атап айтқанда, ас мәзіріне өңірлерде өндірілген отандық өнімдері енгізу нормасы қосылды. Сараптаманы ұлттық салауатты тамақтану орталығының мамандары жүргізген. Диетологтар балалардың жас ерекшелігіне қарай ас әзірлейді.
Мәзірде тәтті, тұзды, ашы және майлы өнімдердің мөлшері аз болмақ. Мектептердегі тамақтану мәдениеті заманауи талаптарға сәйкес келмейді. Бұған қатысты біз ЮНИСЕФ-пен бірге зерттеу жұмысын жүргіздік. Тағамдардың басым бөлігі қантты, тұзды, майлы. Ал ондай өнімдер балалардың денсаулығына зиян. Сондай-ақ мәзірге ұлттық дәмдерімізді қосқымыз келеді. Әсіресе сүтті өнімдерді көбірек қамту керек. Келесі жылдан бастап, мектептегі мәзірге, ас тағамдарына көкөністерді көптеу қосады екен дейді. Жалпы өзің көкөністер жегенді ұнатасың ба? Көкөністер өте пайдалы, дәмді, витаминдері көп бар, денсаулық мықты болады. Мойын жақсы жұмыс істейді. Көкөністер көп жеу керек. Мойын қат жұмыс істейді. Бойын өседі. С, В витаминдер бар. Фастфуд көп жемесін, қол ішпесін. Денсаулыққа пайдалы емес. Жобаның негізгі мақсаты оқушылардың өмір сапасын жақсарту. Кейінгі уақытта созылмалы ауруға шалдыққан балалар көбейген. Мамандар оның басты себебін денсаулыққа зиянды заттарды жиі тұтынуынан дейді. Жаңа ас мәзірі келесі жылдан бастап жүзеге асырылады. Яғымады көрермен, міне өздеріңізге балалар тағамы туралы қысқаша ақпарат беріп өттік, ал біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Яғымбатты көрермен, енді біздің бүгінгі тақырымымыз азық түлік өнімдерінің қауіпсіздігі. Тақырымында өрбейтін болады, ал студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымызда бар. Таныс болыңыздар. Құрметті көрермен, бүгін енді мерекеге толы екенін байқалады. Тағы да бір аталып өтетін күндеріміздің бірі бұл азық түлік өнімдерінің қауіпсіздігі тақырыбында әңгіме өрбітсек. Студиямызға жайғасқан біздің құрметті меймандарымызбен таныс болыңыздар. Гүлнәр Жақыпжанова, Семей қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасының білім беру, тәрбиелеу, тамақтану нысандарын бақылау және техникалық регламенттер талаптарын сақталуын қадағалау бөлімінің басшысы. Және де Толғанай Алтайқызы, осы бөлімдегі бас маман. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, рахмет. Иә, өздеріңіз көргенімізге қуаныштымыз. Енді жыл сайын 7-ші маусым дүниежүзілік азық түлігінің қауіпсіздігінің күні аталып өтіледі. Жалпы осы күннің маңызы, мерекенің маңыздылығы жайлы тоқталып айтып өтсеңіздер. Рахмет. Құрметті көрермен, қала тұрғындары, қала қонақтары, біз жылда осы 7-ші маусым дүниежүзілік тамақтан азық түлік қауіпсіздігі күнін атап өтеміз. Оның ішінде біздің мемлекеттік қызмет мекемесі жан жақты жұмыстар атқаратынын айтқым келеді. Бірінші, біздің қағидатымызда көрсетілген ол санитарлық ақпараттық жұмыстарды жүргізу, қадағалау жұмыстары, бақылау жұмыстары. Және де өтінішпен келіп түсетін арыздарды қарау, соған байланысты шараларды қолдану болып табылады. Бұл қысқаша айтып өткен шаралар. Негізі бұл ауқымды мәселе дүниежүзілік және азық түлік қауіпсіздігі дегеніміз ол үлкен шаралардан тұрады. Біріншісі ол мына дүниежүзілік елдердің ішінде көптеген мемлекеттерде аштық мәселесі ашық тұрады. Бірінші, соны қамтамасыз ету дүниежүзілік ООН программасында оның бәрі анық нақты көрсетілген. Екіншісі, мына тамақтың өнімдердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету барысында әртүрлі санитарлық талаптар, рекомендацияларды орындау керек. Және біз өзіміздің және мәдениетіміз тамақ қолдану, тамақтың сапасын көтеру, оны дұрыс таңдай білу, осыған өте мұқият болуымыз керек біз. Осы ғаламдық сипатқа ие болған мәселелерді бірге халықаралық деңгейде шешуге атсалысудамыз. Біздің мемлекеттік қызметтің негізгі салалары осында. Тамаша, енді ас адамның арқауы демекші, бүгінде осы азық түлік қауіпсіздігі деген ұғым ауқымды ғой. Есі осы енді ұғымға тоқталып кетсеңіз. Енді бұл ұғым және айтып өткенде үлкен мәселеден тұрады. Ол бірінші дүниежүзілік мекемелер үлкен программалар қолданып, әрбір елдерде шараларды жүргізеді. Сонымен бірге дүниежүзілік
тестер беретін жәнегі дәрумендер мен және био бөлшектер болады. Соларды да біз қадағалауымыз керек. Олар жәнегі белгіленген мөлшерден тыс қолданбау керек. Ол қауіпті өте организмге. Және үшінші мәселе ол балалар тамағы. Және спецификалық тамақтар жәнегі молочный кухняларды балаларға беретін мәселер. Солардың дүниезілік бақылау алып, стандартталуы, және олардың да дұрыс қолдануға тапсырылуы. Осындай үлкен мәселені қамтиды. Оның бер жағында айтатын болса, қазіргі жас өспірімдердің жазғы маусым демалыстары бар. Онда да біздің жұмыстың әсері өте мол. Енді Гүлнұр ханым, жаңа айтып өтіп жатырмыз ғой, білім беру, тәрбиелеу, тамақтану нысандарында арнайы мәзір сіздермен келісіліп жасалынады ма? Иә, дұрыс, ол жасалады. Бізде жәнегі санитарлық талаптар бар, ерекше белгіленген, көрсетілген қалай алгоритмдер орындалу керек. Ол алгоритмдер жәнегі 59-шы және 76-шы санитарлық талаптарда көрсетілген. Бізде енді кішкене толықтырып өтіреді деп ойлаймын. Иә, 320-шы қағида бар. Сонда жаңағы балалардың тамақ өнімдерін өндіру кезіндегі бір балаға шаққандағы нормалары көрсетіледі. Соған сәйкес, қазіргі таңда біз менюді өзіміз қарастырмаймыз. Ол отдел образования жаңағы мекеменің мектеп болсын, жаңағы балабақша болсын, сол ұйымның директоры утверждать етіп жаңағы қабылдайды. Жақсы. Енді Толғынай ханым, қауіпсіз өнімді таңдау туралы сөйлесіп өтсек, және де рейдтік шаралар жиі ұйымдастырылады ма, тексеріс барысы қалай жүзеге асады? Бізде жаңағы апта сайын базарларда, жаңағы орталық базарларда акциялар өткізіледі, семинарлар өткізіледі, жаңағы сонымен қатар жалпы тамақ қауіпсіз тамақ өнімдерін таңдау туралы айтатын болсақ, ең бірінші мән берген жөн жәнегі оның тауарлық документациясына. Ең бірінші қандай да бір тауарды алмас бұрын оның сертификаты болу керек. Қосымша соған қарап, онда жәнегі өндірілген күні, қай уақытқа дейін жарамдылық мерзімі, жәнегі қандай температуралық режимде сақталуы, соның барлығы жазылады. Соған қарап біз жәнегі қауіпсіз өнімді таңдай аламыз. Жақсы. Енді бұл жерде Гүлнұр ханым, тағы да қандай жұмыс барысында қиындықтар, қандай да бір мәселелерге тоқталып өтсек? Енді негізгі мәселелер және Толғанай Алтайқызының қосымша және толықтырғым келіп отыр, сертификаттау мәселелері бізде ол маңызды болып табылады. Біз өзіміз жоспардан тыс өтініштер бойынша қарастырғанда осы мәселелерге көңіл аударамыз. Қазіргі уақытта енді жаз уақыты келе жатыр, ыстық прогноздар бар. Жәнегі ауаның микроклимат климаттың өзгеруіне байланысты. Сондықтан біз бұған тамақтан уландыруды алу мәселесі ретінде үлкен шараларды қолданамыз. Енді бірінші мәселе және сертификаттау десек, кейбір уақыттарда мекемелерді тексергенде жәнегі фактылар анықталып жатады. Оған біз шаралар қолданамыз, жәнегі административный кодекс аясында шаралар қолданылады. Мысалға, цифра бойынша айтып кететін болсақ, былтырғы жылы бізде 45 осындай шара қолданды. Оның ішінде прокуратура мекемелерімен заңды түрде жәнегі жабық мекемелерді, балалар, жасөспірім мекемелерін, мектеп оқушыларының мектептерді тексеру барысында осындай шаралар қолданды. Предписаниялар беріледі және оған үлкен айыппұлдар салынады. Заңды тұлғаларға, жеке тұлғаларға және өтініш бойынша да осындай шаралар қолданылады. Сонымен бірге екінші нәрсе, ол қазіргі уақытта біздің малый средний бизнеске кішкене жеңілдіктер кодекс аясында жәнегі берілген. Сондықтан мекемелер уведомление арқылы өздері хабарлама жасау керек. Біз соны рекомендация ретінде хат беріліп, қадағалап, оған бір айдың ішінде жауап болмаса, тағы да қадағалап, оны ары қарай бақылап және шешім қабылдауға ары қарай сотқа дейінгі материалдарды дайындаймыз. Осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Тамаша, енді кезекті сауалымызды қойсақ, енді бүгінде қауіпсіз өнімді таңдауда тұтынушылардың құқығы жайлы баяндап берсеңіз, қаншалықты сақталады?
Құқықты негізгі мәселе ол әр адам өзі айтады ғой, бірге жауапкершілікті көтеруіміз керек, ол заң аясында да көрсетілген бірге жауапкершілік солидарный ответсіз дейді. Кейбір уақытта жәнегіздей арыз жазылғанда өзара келісімдерде болып жатады, өте аз қалыпты. Ал негізі қазіргі адамның талғауы, мәдениеті күннен күнге жоғарылауда, сондықтан әрбір мекеменің жәнегі тұтынушы ретінде барған кезде олар сол услуга ретінде дұрыс заң аясында қызметті алып, сол төленген ақшасына өздерінің құзыретті жәнегі талғамдарына сай болуын талап етеді халық. Сондықтан қазір арыздарда көбейіп жатыр, оған бізде жұмыс атқарып жатырмыз. Енді сонымен бірге бізде қазір қоғамдар бар. Қоғамдар бізге көмектеседі, олар да өздерінің жәнегі анықталған дәрежеде өздерінің арыздарын беріп отырады. Және техникалық регламенттер бойынша екі тілде халыққа шрифтімен дұрыс жазылған стандарттар сақталмауы жөнінде болады. Және тамақтың дұрыс сақталмауы, одан жәнегі кишечный инфекциялар болған жағдайда, не больницаға жатып госпитализация болған жағдайда олар бізге арыз жазылады. Сол бойынша осылар проблема болып табылады. Оның ішінде біз айта кететініміз, және тез бұзылатын тамақтар, қаймақ сүт өнімдері, олардың сақталуы, ас мәзірінде және уақытында қоғамдық тамақтану орындарында, ресторандарда, кафелерде мәзірді 1 сағаттың ішінде, 30 минуттың ішінде дайындап беруі. Сол кезде осындай талаптар бұзылған жағдайда біз шараларды қолданамыз. Жалпы бұл талаптар жиі бұзылып тұрады ма? Енді және мен айтып өттім, бізде енді ондай цифралар бар, айтып өтуге де болады. Бірақ ондай шаралар қолданып міндетті түрде, если арыздарда көрсетілген мәселелер анықталған жағдайда қолданылады айыппұлдар. Ондай шаралар бізде жеткілікті. Енді азық-түлік өнімдерінің қауіпсіздігі жайлы қозғап отырмыз ғой. Енді осы тұста тексеріс барысы қалай жүзеге асады? Баяндап берсеңіз. Енді бізде негізгі мына заң аясында жұмыс істейтін мемлекеттік қызмет болғаннан кейін біз нақты мәселелерді арызда көрсетілгенін қараймыз, сол бойынша жәнегі басшының нұсқамасы болады, көрсетілген резолюция бойынша жұмыс істейміз. Ары қарай ол біздің мамандарға, біз жазамыз, мамандар сол талаптарды орындайды. Орындау мәселесінде ол мысалы кейбір уақытта тамақ өнімдеріне жиі болады, кейде оның тұрған орнына, кейде оның шу мәселесі, тыныштық мәселесі бұзылғанға байланысты болады. Және тамақтың жәнегі бұзылуына, ас мәзірінде көрсетілген тамақтардың сапасына байланысты осы қайталанып тұратын жиі мәселелер болып табылады. Енді жәнегі предпринимательский кодекс, біздің негізгі заңнамамыз қолданатын административный кодекс және уголовно-процессуальный кодекс, кодекс жүзінде біз негізгі шараларды белгілейміз. Ол бізде көрсетілген және 144-ші не бар, статья бар, соның ішіндегі қай мәселеге жатады. Ол өзі 5 пункттан тұрады, соның қайсына келетінін таңдаймыз. Және юридический обоснованный істейді, соны талдап қарап, соның кейін ғана прокуратура органдарының және есеп бөліміне береміз. Сол кезде олар нақты дәлел, нақты көрсетілген және талаптардың заң аясына сай келетінін анықтаса, олар бізге және проверка ашуға рұқсат береді. Сонымен біз ол көрсетілген актімен нысанға шығуды жоспарлаймыз. Шыққаннан кейін ол барлығы тәртіп бойынша белгіленіп, және мөрі басылып қол алынғаннан кейін біз кіші бизнесті, микробизнесті 5 күннің ішінде тексереміз. Ал ол аз болып және толықша тағы да толықтыру керек дәлелдемелерді ары қарай талдау үшін экспертиза келетін болса, онда біз оны ары қарай ұзартамыз. Ұзарту мерзімі 1 айға дейін жүреді бізде. Жақсы. Енді осы регламенттерге қатысты Толғанай ханым, тағы да міндеттеріңізге, жұмыстарыңызға не кіреді? Осыған тоқталып өтсек, бұдан бөлек осы тексерістер бойынша толықтырып айтып өтейін. Жаңағы бізде кәсіпкерлік кодекске сәйкес тексерістің үш түрі кездеседі. Жаңағы жоспарлы, жоспардан тыс және профилактикалық бару арқылы бақылау, профилактикалық бармау арқылы бақылау деп. Жоспарлы тексерістерге ол жаңағы осы келіп түскен өтініштер мониторинг жүргізу арқылы келесі жылға біз ол жаңағы нысандарды жоспарлы түрде тексеріске қойып, жоспарлы түрде тексеріс жүргізіп және әкімшілік
шаралар қолданамыз. Екінші ол жоспардан тыс деген жаңағы жоспардан тыс жағдайда жаңағы өтініштер келіп түскен кезде, жаңағы сондай фактілер дәлелденген кезде біз жоспардан тыс тексеріс жүргізу арқылы оларға әкімшілік шара қолданамыз. Если фактылар анықталған жағдайда. Одан кейін профилактикалық бармай бақылау дейміз. Ол жаңағы мониторинг жүргіземіз, олар производственный контроль дейді жаңағы. Өз-өздерін тексеру жүргізу керек жаңағы өздерінің тамақ өнімдері болсын жаңағы су сол сияқты өздерінің талаптарына сәйкес жаңағы лабораторияға өткізіп өз-өздерін тексеріп сол бойынша бізге есеп беру қажет. Сол есеп бойынша біз мониторинг жүргізіп жаңағы уақытылы орындалмаған есептер бойынша оларды жаңағы оларға қатысты профилактикалық бармай бақылау жүргіземіз. Егер де профилактикалық бармай бақылауға жаңағы жауап болмаған жағдайда, одан нәтиже шықпаған жағдайда оларды профилактикалық бару арқылы бақылауға алып, жоспарға алып, жоспарлы түрде тексереміз. Жақсы. Мен сіздерге оқытып өріп келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңыз сәттілік, сіздеріңізге береке берсін. Рұқсат болса, бағдарламаны қорытындылай келе көрермендерімізге жүрек жарды жылы лебіздеріңіз болса, мархабат. Енді Семей халқына біз жылда осындай жоспармен санитарлық ағарту жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Осы аясында біз сіздерге айтқымыз келетіні, өздеріңіз таңдауларыңызды дұрыс жасап, талғамдарыңызды белгілі нәтижеге жеткізу үшін осы нысандарды дұрыс таңдап, дұрыс жерде тамақтану. Екінші мәселе жәнегі бірге жауапкершілік деген ол біздің денсаулық кодексінде де көрсетілген адамның өзге ішкі мәдениетіне байланысты. Соған байланысты өздеріңізді осы дұрыс жерден дұрыс стационарлық қоғамдық тамақтану мен жәнегі торговый точкалардан алуды тамақ өнімдерін сұраймыз. Сондықтан жаз мезгілі жақсы өтсін сіздерге, денсаулықтарыңызды нығайтып, ас адамның арқауы деген бар, сол сапалы жақсы өнімдерді қолдануды алғысты сұраймыз сіздерге. Зор денсаулық тілейміз. Аман болыңыздар. Тамаша. Қымбатты көрермен, дәл қазір назарларыңызға кітап оқу төзімділікке баулиды, ялыңызды ұштап, ой өрісіңізді кеңейтеді, сөйлеу мәдениетіңізді дамытады. Сонымен қатар шығармашылыққа баулитыны анық. Адам жан дүниесін өсіріп, үлгі өнеге беретін ақылшы дос, білім көзі. Рухани қазына кітап әлеміне шарлатып, білім ғылым жолын жетелейтін қазына екенін ұғынған абзал. Олай болса, дәл қазір назарларыңызға оқитын ұлт айдарын ұсынған жөн көріп отырмыз. Ендіше бірге тамашалайық. Сіздердің назарларыңызға арнайы Сұлтан Махмұт Торайғыров адамымыздың 1914 жылы жазылған биылғы жылы 110 жыл уақыт толған Қамар сұлу шығармасын арнайы алып келіп отырмын. Бұл оқиға жазылған шығарма поэзиямен және де прозалық нұсқада беріліп, оқырманның ойын жақсылыққа, ізгі ойға жетелейді дейтін үлкен шығарманың бірі. Бұл шығармада Қамар сұлу және де Ахмет сынды қазақ жастарының махаббаты арқылы сол кездегі ескі түсініктегі ескі қазақ қоғамындағы барлық опасыздық, сатқындық, махаббат, адалдық, қиянат барлығын көрсетіп береді десек артық айтқанымыз емес. Оқиға Ахмет сынды өзі оқыған, тоқыған ауыл азаматы және де Қамар сынды білімді, білікті ару қыздың сөзі өткір, өзі әдемі, қылығына жаңағы көркі сай келетін азаматшаның арасындағы махаббат арқылы өрбейді. Ең әуелі Ахметке жаңағы анықтама беретін болсақ, Ахмет өз қоғамындағы жаңағы ауыл молдасынан әуелі хат танып, одан кейін жаңағы мектеп білімін алып, өз білімін дамытқан, сол кездегі көзі ашық көкірегі ойы оқыған азаматтың бірі және бірегейі. Ахметтің досы Қасен, ол да Омардың ұлы. Ол да оқыған екеуі қатарлас құрбы дос болып тетелес өседі. Қамар сұлу өз қоғамында, өз заманында жаңағы топқа түссе, аяқтыға жол, ауыздыға сөз бермейтін ойлы да ақылды қыз болып бой жетеді. Бірақ енді қоғамдағы айналасындағы дос жаранның барлығы Қамар мен Ахметті тең көрсе де, ол кездегі қоғам әлеуметтік жағдай олардың жағдайларын теңдестіре қоймайды. Жаңағы махаббаттың буы шарпып, сезімнің оты шарпып, Ахмет қолына қаламын алып,
қамарға жасырын хат жазып, екі жас бір-бірмен хат алмас жүрген уақытта, қамардың ақылдылығы сенің жағдайың, әлеуметтік жағдайың, сенің кедейлігің, менің ағаларымның ызасына, намысына тиеді, ертең бізді қояр да қоймай айырат дейтін. Үлкен пікірін білдіреді, сол кездегі Ахмет пен арасындағы үлкен махаббат сол айынан жалғасып жатады. Сол кездегі хаттасып жүрген, көре алмайтын жаңаға Ахметті де сыртынан қызғанатын, Ахметтің білімділігін қызғанатын, ал қамарды Ахметтен қызғанатын, өзі шамалас, дос құрбы қатарлас болып жүрген азаматтардың сатқындығының кесірінен сол екеуінің арасындағы махаббат ел ішінде жайылып кетеді. Сол арқылы жаңағы Омар Қамар сұлудың әкесі, Омар дейтін ол да балаларын оқытқанда, тоқытқанда жаңағы көкірек көзін білімге жетелеп ашып, балаларының білімді, білікті болғанын қалайтын азаматтың әкенің ағалары Оспан дейтін сол елдің биі болады, және де Қалтай дейтін қажысы болады. Омар сол қоғамдағы балаларын оқытқанда, балаларының білімді болған жаңағы алдағы уақытта жалпы сол қоғам білімге бағынатын біліп, олын да қызын да білімді болсын деп оқытқанда жақсы көретін азамат болса, Омардың ағасы Оспан сол елдің биі, Қалтан қажы сол елдің ақылман қажысы, үлкен ел ақсақалы болады. Солардың құлағына жеткен хабар, жаңағы өзі білімді болса да тек қолында малы жоқ қарапайым қарабайыр жігіттің сол елдің қызын жағалағанын үлкен намыс көріп, үлкен ұшығатын тауға келіп соғады. Жалпы Қамар сұлу сонымен қатар сол Ахметке деген адал махаббатынан ажырағысы келмей, бірақ сол кездегі әлеуметтік жағдайдың алып келіп соққан дауылынан еш жия алмай қалды десек болады. Өйткені Ахмет, ағасы Ахметті әкесі Омар оқуға әкеткен уақытта сол елдің жорға нұрым дейтін әйелі қайтыс болған жаңағы жағымсыз кейіпкеріне атастырып, сол соған қалыңдыққа беруді сол ағалар шешіп қояды. Сол арқылы жаңағы махаббаттың дертіне шалдығып, Қамар жаңаға ауырып, науқас адамдай сұлық тартады. Сол кездегі ескі қоғамның, ескі қазақ қоғамның жаңағы оны оқытамыз деу, оны емдейміз деу, оны жаңағы бақсыға қаратып, балгерге қаратып, молдаға үшкіртіп, дем салдырамыз деп, төбесін қашап, түрлі ойларына келген ескі қоғамның, ескі әдеттерінің барлығын жасап, өзі жаңағы махаббат дертіне тұншыққан аруды мүлдем азапқа салып қояды. Сол уақыттарда жаңағы әкесінің, әкесі Омар, жағы бұл шығармадағы жағымды кейіпкер, қызымды ондай озбырға бермеймін деп өзінің білімділігіне, біліктілігіне салса да, өзінің ағалары ел билеген азаматтардың тауға түсіп, сол кездегі нұрым, жорға нұрымның қолындағы билікке қызығып, бір қыздың тағдырын талқан етуіне өрбейді шығарма. Және де сол кездегі қазақ қоғамындағы оқыған-тоқыған азаматтарды жаңағы басқандай дертке шалдықты деу, оларды жаңағы шоқынды деу, айыптау, қаралаусында дүниелер осы шығармадан ой көрсетеді. Сонымен қатар бұл шығармада сол кездегі қазақ қоғамындағы біздің ел билеген азаматтардың, сол кездегі қазақ қоғамындағы ел билеген азаматтардың өздерінше басшы болып тұрған, би болып тұрған қолында билігі бар азаматтарға жағыну, соның сөзін, соның айтқан ісін дұрыс көру, құптау секілді жағымсыз оқиғалар осы шығармадан орын тебеді. Және де оқиғаның соңында сүйіктісі Қамар сұлудың сүйіктісі Ахмет іздеп келіп, сол кездегі үшкіріп оқытып, жаңағы төбесін қашаумен төбесін қашап жатқан кезде сұлының араға түсіп, бақсыны пышақтап, жаңағы жазым етіп, одан кейін жорған нұрымға ұмтылған кезде сол арадағы азаматтардың арашылап қалуымен оқиға бір аяқталса, және де кісі өлтірген соң не істерін білмей сенделіктеп жүрген Ахметтің сыртқа шығар уақытында үйден атып шыққан кезінде маңдайынан шоқпар тиіп, жарық дүниемен қоштасқанымен оқиға тәмамдалады. Бұл оқиғада
екі жастың адал махаббаты ең әуелгі. Одан кейін оқыған-тоқыған азаматтарды бұлар қателесті деп жазғыру сол қоғамдағы. Сонымен қатар қолында билігі бар азаматтардыға шағыну, солардың ісін қолдау. Және бұл шығармадағы ең үлкен айтылатын дүние қазақ қызының сол кездегі қазақ қыздарының, қазақ қоғамындағы қыздардың тағдыры баяндалады. Шығарма өте қызықты және барша оқырмандарға өсіп келе жатқан бауыр қарындастарымызға оқуға кеңес береміз. Рахмет көрермен, оқитын ұлт назарларыңызға ұсынылды. Және де қуандық әріптесімізге де алғысымызды білдіреміз. Тағы да бір мәрте кеткен жөн, шынында да кітап оқып, білім жолында жүрген жастарымызға да өз алғысымызды білдіріп өтеміз. Енді кезекте қозғалып отырған тақырыбымызда ауқымды өрт қауіпті кезең, осы тақырып аясында әңгіме өткенді жөн көріп отырмыз. Енді бұл жерде облысқа қарасты бүгінгі Үржар ауданына туралы әңгіме өтетін боламыз. Қымбатты көрермен, өрт қауіпті кезең тақырыбында кеңінен тарқатып айтатын Бектіғазы Саянов, Үржар ауданының төтенше жағдай бөлімінің бастығы, азаматтық қорғау подполковнигі. Қош келдіңіз, Бектіғазы мырза. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіз. Қалай? Жақсы. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Қаншама шақырымды артқа тастап, Үржар өлкесінен бүгін Семей шаһарына келіп, студиямызға келіп отырсыз. Енді қуаныштымыз. Алғашқы сауалымызды қойып өтейік. Өрт қауіпті кезең деп қалдық. Жалпы Үржар ауданындағы өрт қауіпті кезеңі осы туралы баяндап берсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Жалпы Үржар ауданы бойынша өрт қауіпті кезең көктемгі су тасу қауіп кезеңінен кейін сәуір айында басталған болатын. Бұл уақытта аудан көлемінде төтенше жағдай отырыстары өткізіліп, арнайы құрылымдар мен осы өрттің алдын алу бағытында қандай да бір іс-шараларды уақытында ауқымды жағдайды алдын алу бағытында жұмыстар қарастырылған. Жергілікті билік тарапынан, құрылымдар тарапынан әркезде дайындықта болдық. Атап айтып кетсек, ауданда 3 мобильдік топ құрылды, 12 адамнан тұрады, әрбір топта 4 адамнан ол мобильдік топқа кіретін жергілікті атқарушы билік қызметкерлері, төтенше жағдай бөлімі қызметкерлері, 13 өрт сөндіру бөлімі қызметкерлері, полиция қызметкерлері, қосымша ұлттық табиғи парк Тарғыбатай республикалық мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері бірлескен алдын алу жұмыстары ауданда ауқымды жүргізілді. Бүгінгі таңда қандай да бір үлкен өрт оқиғалары болған жоқ. Ойлайым, осы алдын алу жұмыстарының тиімді жүргізілгенін арқасында осы жұмыстарын алдын алдық деп. Енді бұл атап айтып кетсек, шаруашылық салымдар тұрғын үй ауласында ашық от қолдануға болмайды. 50 метр арақашықтықты сақтап, арнайы орындарда өрт қалдықтарын жағу керек. Бұл бағытта осы құқық бұзушылықты бұзған жағдайда Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 336 бабы бойынша жеке тұлғаларға әкімшілік іс қозғалатынын ескертіп кеткім келеді. И айыппұл алған тұлғаларда болды десем артық деп айтуға болмайды. Қазіргі таңда әлі де өрт қауіпті кезең сақталуда. Үржар ауданында оңтүстік шығыста орналасқан, күнгейлі күн жазы ыстық болады. Осы бағытта күнделікті ғарыштық сапарда мониторинг жүргізілді. Ежедневно төтенше жағдай департаменті тарапынан ауданға жіберіліп отырады. Осы бағытта жергілікті билік ауыл әкімдерімен бірлесіп осы ғарыштан түскен мониторинг термоточкаларын уақытында бақылап алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Қазір ауданымызда бұрынғы Мақанш ауданымен бірлескен үлкен аудан Үржар аудан қазір 27 ауылдық округ бар, 53 елді мекені бар. Осы ауылдық округтерде 15 өрт сөндіру бекеті орналасқан акимат тарапынан. Барлығының жағдайы қазіргі таңда техникалар жүріп тұр. Жұмысшылармен, жүргізушілермен өрт машинасы жасақталған. Қандай да бір дала өрті болса, осы азаматтар дала өртін өшіруге шығады. Егер де қауіп қатер елді мекендерге төнетін болса, көмекке біз шығып бірлесіп осы өртті дер кезінде жоямыз. Жақсы. Енді өртке қатысты Бектіғазы мырза рұқсат болса, өзіңіз толығырақ тоқталып өтсеңіз, Үржар ауданындағы былтырғы жыл мен биылғы жылы салыстырғандағы өрт қауіпті кезең статистикасына тоқталсаңыз. Көрсеткіштерге тоқтала кетсек, иә.
2023 жылғы өрт қауіпті кезеңмен, бүгін таңдағы 2024 өрт қауіпті кезеңде, кішкене бізде осы көктем өрт қауіпті кезеңнің статистикасы төмендеді деп айталам. Бұл бағытта жұмыстар қанағаттан арлықсыз жүргізілді. Енді өрт қауіпті кезеңі басталды деп жатырмыз. Енді осы бағытта көптеген жұмыстарда жүргізілетін анық. Енді өзіңіз тоқтала кетсеңізе, профилактикалық шаралар жүргізіле ме? Қазіргі таңда жаңа айтып кеттім ғой, ауданда 4 мобильдік топ 12 адамнан құралған деп. Сенбі жексенбі күндері үнемі рейдтік шаралар жүргіземіз. Онымен қатар бізде қазір Тарғыбатай ұлттық табиғи қорығының жері бар. Жетісу облысы Алакөл қорығы жері бар. Осы бағытта осы республикалық мемлекеттік мекеменің қызметкерлерімен бірлескен рейдтік жұмыстар жүргізіледі. Аудан көлемінде күнделікті жүргізеді десем де артық айтпаймын. Жергілікті билік тарапынан, төтенше жағдай бөлімі, өрт сөндіру бөлімі қызметкерлері тарапынан күнделікті халық арасында түсіндірме жұмыстар жүргізіліп, жадынама парақшалар таратылып, видеороликтер жарияланып, LED-экранға қойылады, ішкі саясат бөлімі тарапынан баннерлер өрт қауіпті кезеңге дайындалып берді жергілікті билік тарапынан. Осының бәрі көрнекті жерлерге ілініп, халық арасында кеңінен үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әлі де жүргізілетін болады, жалғасын табады бұл бағытта. Жақсы. Енді Бекті қазымызда бұл салада төтенше жағдай саласында қызмет атқарып жатқаныңызға біршама болды ғой. Енді жаңа өрт қауіпті кезеңде атқарылатын жұмыстарға тоқталып өттіңіз. Енді өрттің шығу себептеріне және де өрт қауіпсіздігіне тоқталып өтсек. Өрттің шығу себептерінде негізінде халық арасында ашық отты абайсызда қолданғаннан орын алып жатады. Бұның кейін жас өспірім мектеп балалары қараусыз қалып қап қолдарына жаңғыз саттармен сәмкемен ойнап жағып жүру фактілер болады десем де артық айтуға болмайды. Бұл бағытта қазір кең көлемде жұмыстар жүргізіліп жатыр, дөңгелек столдар өткізілуде. Жергілікті әкімшілік тарапынан білім бөлімімен бірлескен ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр Жырар өңірінде. Ол балалардың қауіпсіздігі. Енді тұрғындар тарапынан ескеру керек жайттарға тоқтала кетсеңіз. Бұл ретте. Тұрғындар тарапынан енді айтатын ашық от қолдануға болмайды. Қолданған жағдайда арнайы орындарды жабу керек. Су құбырлары мен насостармен өшіретіндей жағдайда желсіз күндері қолданса дұрыс болар еді деп ойлаймын. Негізінде от жағуға тыйым салынған ашық от. Арнайы қоқыс полигонына апарып шығарып салса дұрыс болады деп халыққа түсіндіргім келеді. Жақсы, енді рұқсат болса Үржар ауданындағы төтенше жағдайға тоқталып өтейік. Үржар ауданындағы өздеріңіздің мекемелеріңізде жаңағы осы төтенше жағдайға қатысты көліктер, құрал жабдықтар, жаңағы су өрт өшіретін көліктер барлығы жеткілікті ме? Осыған тоқталып өтейік. Үржар аудандық төтенше жағдай бөлімінде бүгінгі күнге бөлімде бұрынғы Мақан шаудонымен қосқанда 6 адам жұмыс істейміз. 13 өрт сөндіру бөлімі Жар ауданында орналасқан, ол жерде 31 адам. Мақаншыда номер 18 өрт сөндіру, ол жерде 21 адам жұмысқа атқарып, осы 53 елді мекен, 27 ауылдық округ, осы жергілікті билікпен бірлесіп, елді мекендерді өрт жағынан құтқаруда, жұмыс атқаруда деп айталам. Техникалардың жағдайы қазіргі таңда жақсы. Жар ауданында 5 өрт сөндіру көлігі, Мақаншы ауылында 3 өрт сөндіру көлігі орналасқан. Және қосымша әрбір ауылдық округте 13 өрт сөндіру бекеті орналасқан. 13 өрт сөндіру бекетінде 13 өрт техникасы бар. Бәрі жарам жағдайда қазір жүріп тұр. Қосымша Тарғыбатай ұлттық табиғи паркінде 2 өрт сөндіру көлігі бар. Бұл жерде күшті техникалармен жабдықталған Тарғыбатай табиғи паркте өз жерлерін қорғайды. Қосымша осы жергілікті билікпен бізбен бірлесіп жоспар бар, арнайы бекітілген шаралар. Алгоритм бойынша дала өрті орын алған кезде алдына аламыз. Жақсы. Енді Бекті қазымырда жаңағы Үржар ауданының ішіндегі өрттен бөлек, білесіз, далалы алқаптарында өрті жиі кездесіп жатады ол аудандарда. Осыған тоқталып өтсек, қандай қиындықтар бар? Енді Қазақстан Республикасы 2014 жылғы 11 сәуірдегі азаматтық қорғау туралы заңына сәйкес мемлекеттік өртке қарсы қызметті құрылмаған елді мекендерде дала өртін сөндіру жергілікті билік әкімшілік тарапына жүктелген. Бұл бағытта енді біз
әрбір ауылдық округа әкімдерімен, шаруа қожалықтарымен үнемі құрғылы стол өткізіп, өрттің алу бағытында жұмыстар атқарыламыз. Әр елді мекенде, әр ауылдық округте шаруа қожалықтарымен өздерінде меморандум жасалған техникалармен өрт орнына қалған жағдайда дер кезінде жою үшін бұл ауыл адамдары, ауыл әкімшіліктері жұмыс атқара алады. Бұл бағытта толық оқушылар түсіндірме жұмыстарын алған, біледі. Жақсы. Бірек тағыз мұрза, оқу жаттығулары міндетті түрде өткізіліп тұруы қажет. Оқу жаттығулары жаңағы ауданда өткізіледі ме? Жоқ, осы облыс орталығына келіп, арнайы оқу жаттығуларын өткіздіре ме? Жалпы қалай жүргізіледі, толығырақ баяндап енді көктемгі өрт сөндіру кезеңінде оқу жаттығулар ол министерство көлемінде өткізіледі, республика көлемінде, облыс көлемінде, аумақтық дейді, біз аудан көлемінде де өзіміз өткіземіз. Және жергілікті құрылымдарды шақырып, аудан әкімінің басшылығымен төтенше жағдайлар қызметімен бірлескен оқу-жаттығу дала өртіне учение өткізіледі. Видеороликтер жасалып, белгілі группаларға, чаттарға жіберіліп, көрсетіп жатамыз. Енді шомылу маусымы жайлы тоқтала кетсек, ол ретте енді шомылу маусымының өзіндік белгілі бір қағидалары бар, иә? Иә, Үржар ауданында шомылу маусымы ресми түрде 1-ші маусымнан басталды республика көлемінде. Бұл бағытта білім бөлімімен, жергілікті билік тарапынан, полиция тарапынан бірлескен білім бөлімінде ұстаздармен, ата-аналармен, оқушылармен кең көлемде түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Ата-аналар балаларын қараусыз қалдыруға болмайды. Арнайы шомылатын орындарда шомылу керек екендігін ескерттік. Бұл бағытта да күнделікті сенбі жексенбі бұл күндерге де қарамай осы рейдтік жұмыстар атқарылып, түсіндірме жұмыстар халық арасында, оқушылар арасында жүргізіліп жатыр. Ол арнайы орындарда суға түсу керек балалар. Ата-анасыз балалар қараусыз қалмау керек. Осыны біз халыққа баса айтып ескертіп жүрміз. Қосымша терезеден құлақ кету, ойнау алаңдарына құлақ кету бойынша түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Жер сілкінісі бойынша кең көлемді учениелер білім ошақтарында жүргізіліп жатыр. Арнайы дабыл түскен кезде қалай көтерілу керек, қайда звондау керек екен, қандай іс-әрекет, іс-қимылдар жасау керек екендігі бүгінгі таңда түсіндіріліп жатыр. Жақсы. Енді Бектіғаз мырза, уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызды сәттілік, ісіңізге береке берсін. Осы бір ауқымды тақырыпты пайдалы ақпаратпен көрермелерімізбен бөлісіп жатқаныңыз үшін. Енді Семей жұртшылығына, Абай облысына жүрек жарды жылы лебізіңізді білдіре кетсеңіз. Енді Абай облысы өркендеп өсе берсін. Төтенше жағдайлар болмасын. Алдын ала білейік. Халық осы жағдайда атсалысса, ойлайын, әр нәрсенің жақсы жағын біз халық арасында насихаттай аламыз деп айталамын. Тыңдағандарыңызға рахмет. Тамаша. Құрметті көрермен, назарларыңызға кезекті айдарымызды ұсынсақ, баланың тілі бал деп жатамыз, иә. Кішкентайлардың тілі біртіндеп қалыптасса, олардың қызықтары бітпейді, күн санап түрлі қылықтар мен қызықтар шығарады. Ал ересектермен салыстырғанда балалардың көзімен өмір қызықты, әрі өте қарапайым. Бұл ретте балабақшадағы тәтті балапандарымен сұхбаттасып қайтқан әріптесіміз Айзере Марат қызының дайындаған бала тілі бар айдарын назарларыңызға ұсынамыз. Қымбатты көрермен, назарларыңызда бала тілі бал айдары. Сіздермен бірге Айзере Марат қызы. Айдарымыздың тұрақты көрермендерін экран алдына жақындап, бізбен бірге болуға шақырамын. Әже, тәлім тәрбиенің бастауы. Бізге үлгі неге көрсететін асыл жандар. Жанұяда, бала тәрбиесінде әженің алатын орны ерекше. Ал біздің кішкентай бүлдіршіндер өздерінің әжелері туралы не біледі екен? Бірге білейік. Сәлеметсіздер ме, балалар? Сәлеметсіздер. Әжемесіне көлім қан. Мен әжем аты Бекзат. Алтыным сол. Алтыным. Сексенде. Алпыста. Жетпісте. Ақ,
Сабағымыз жақсы оқы, бұзық болмады. Ақылды бол сабақта. Балалар, білесіңдер ма, менің қолымдағы бұл не зат? Сиқырлы таяқша. Сиқырлы таяқшаң болса, қандай тілек айтасың? Бәріміз бірге тұрып жүр. Анашым көлік алғасын. Бәрі садикта ақылды болды деп. Берілген уақытта өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Қадірлі де қымбатты сүйікті көрермен, армысыздар. Енді бүгінгі жұма жақсылықтар мен жарқын жүздесулерге толы болсын деген тілегіміз бар. Сонымен қоса 7-ші маусымға арналған атаулы күндер айдарын назарларыңызға ұсынамыз. 7-ші маусымда орын алған елеулі оқиғалармен бірге таныс болайық. Жетінші маусымда жыл сайын Норвегия тұрғындары Швеция мен одақтық ыдырау күнін атап өтеді. Бұл күн барлық мемлекеттік мекемеде ту көтеріледі. Швеция мен Норвегия арасындағы 1814-1905 жылдар аралығында мемлекеттік құқықтық бірлестік болған. 1814 жылы Норвегия мен Швеция арасында соғыс басталып, нәтижесінде норвегиялықтар тәуелсіздікке деген ұмтылысымен Финляндиядан айырылып, Швеция одақ ымыраға келген болатын. Сонымен қоса 1502 жылы Рим папасы Григорий 13 дүниеге келді. Ол күнтізбелік жүйеге өзгеріс енгізіп, тарих тағылған. Қазіргі Григорий күнтізбесі деп те аталады. 1929 жылы бір қаладан тұратын әлемдегі ең кішкентай ел Ватикан мемлекеті құрылды. 1812 жылы Орал қаласының іргесіндегі хан тоғайда Бөкей Сұлтан ресми түрде ішкі орданың ханы болып жариялады. Осылайша алшын елі екі дербес әкімшілік аумаққа бөлініп, ішкі орда және кіші хандығы қалыптасқан болатын. 1956 жылы әнші Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Айжан Нұрмағанбетова дүниеге келді. Қостанай облысының Сарыкөл ауданында туған, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика бөлімінде республикалық эстрада сирк колледжін бітірген. Сонымен қоса 1952 жылы түрік жазушысы әдебиет бойынша Нобель сыйлығының лауреаты Орхан Памук дүниеге келді, ал 2017 жылы белгілі боксшы Геннадий Головкин өзінің атындағы спорт кешенін ашқан болатын. Яқыматы көрмі, мені 7-ші маусым осында елеулі оқиғалармен толыққан кезекті қозғалы отырған тақырыбымызда ерекше. Жас спортшылар жетістігі тақырыбында әңгіме өрбітетін боламыз қымбатты көрермен. Сонымен студиямыздың жайғасқан тағы да құрметті меймандарымызбен таныс болыңыздар. Дулат Сатай Абай облысының ұлттық және ат спорт түрлері клубының дәстүрлі садақ атудан жаттық тұрушы. Және де оқушылары қымбатты көрермен, қатысушылары Нұрбекұлы Ерасыл, Нұрбек қызы Раяна, және де Имран Даукен, Ясин Даукен біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Көңіл күйлеріңіз?
Жақсы. Өздеріңізге өзіңізге қуаныштымыз. Тамаша, енді жалпы айтып жатырмыз, қаламызда осы садақ атудан Қазақстан кубогы өтті. Осы жайлы толығырақ баяндап өтсеңіз. Және де күні ертең бізде алтынды жарыс өткізілмеге, сол жарысқа дайындық барысы қалай, толығырақ тоқталып өтсеңіз. Енді мамыр айының 9-11 аралығында осы Семей қаласында Қазақстан тұңғыш Қазақстан Республикасының кубогы өтті, дәстүрлі садақ атудан. Онда 340-ға жуық спортшы қатысты. Оның ішінде 140 ерлер, 100-і әйел адамдар болды, ересектер арасында. Енді міне ол алдағы уақытта міне Қазақстан Республикасының чемпионаттары өтеді. Соған бізде мына облыстық іріктеу және облыстық чемпионат өтеді ертең. 8 күні Спешивик стадионында. Соған дайындық үстінде қазір балаларымыз. Осы біздің төртеуі де қатысады ма осы жарысқа? Жақсы. Енді бұл жарыстың талаптары қандай? Соған тоқталып өтейік. Бұл жарыстың талаптары енді садақ ату білу керек, және де 7 жас ұлттық киім. Ол міндетті түрде ең бастысы сақталу керек. Және де 7 жастан енді 17 жас аралығында жарысқа. Аса қатты шектеу жоқ енді. Жақсы. Енді өздеріңізге тоқталып өтейік, қатысушыларымыздың ертең ауқымды жарысқа дайындық барысы қалай, соған тоқталып өтейік. Қалай дайын болдыңыздар? Жақсы. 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 Садақ атуға қашан бері қатысасыңдар? Біз екеуміз 2 жыл болды. 2 жыл болды. Сізге? Екеумізге бір жыл болды. Екеуің ағайындылар, иә? Жақсы. Енді рұқсат болса, бізде 2 жыл болды деп жатыр қатысқаныңызға. Не үйрендіңіздер садақ атудан? Бірінші 8 жасымызда келген кезде осы Дулатаға берген бізге садақ атуды ұстатты. Одан кейін өзіміз 10 метр аттық, атып жүрміз әлі. Қазір қанша метрден атасыздар? Мен 15 метр аттым. Мен 10. Сізді жасына байланысты 7-ден 9 жасқа дейін 10 метрдан 10-12 жас 15 метр сөйтіп бөлінеді. 14 жасымда келдім қарындасым мен. Бірінші тренер бізді садақ атуға үйретті, қалай ұстау керек екен, қалай ату керек екен. Ең басында 5 метрден бастадық, батым 10 метрға көштік. Мен қарындасым 10 метрден атып жүр, мен ұсам 30 метрден атып жүрім. Раяна, саған қиын емес пе садақ атқан? Қиын емес. Қолының күші барлығы жетеді ғой. Үйреніп қалдың ба қазір? Иә. Қанша метрден атасың қазір? 10 метрден. 10 метрден. Садақты қалай атады? Көрсете аласың ба бізге? Иә. Қандай қалай атады? Көрсете аласың бізге? Қолмен бүйтіп көрсет. Қолмен? Ой, қандай тамаша. Иә. Кішкентай аруымыз қымбатты көрермен нәзік жанды болса да осындай бір үлкен спорт түріне қатысып жүр. Және де тағы да айтып өтейік, сабақ барысы қалай жүргізеді балалар? Өздеріңіз тоқтала кетсеңіздер. Иә. Қиындық жоқ па? Жоқ. Енді ертең дайындалып отырсыздар, жалпы садақ атуға сіздерді кім әкелді? Өздеріңіз қызық. Оны жоқ, оны ең басында білген жоқпыз, оны ата анамыз инстаграмнан көрген ғой. Сол кезде апарды, осында қатысқыларың келеді ма деп сұрадым мен. Көрейік дедім, сосын қандасым екеуміз апарды, 2-3 күн қатыстық, и бізге ұнап қалды, солай қатысып жүрміз әлі. Сіздер ше, Имран? Бізді әкеміз алып келген, Дулат ағамның бәрі бір группада, содан кейін әкеміз алып келді. Сон кейін бір күн барып көрген кезде қызып атып кетті өзіміз. Жасын, сен ше? Мен де ағам сияқты болдым. Бірінші әкем садаққа алып келіп сады, ағам екеуміз. Содан кейін бірге қызығып атып жүрміз әлі. Неше жасқа қатыстыңдар осы уақытқа дейін? Осы уақытқа дейін 3 жасқа қатыстық. 3 жасқа қатыстық. Жетістік бар ма? Иә, көп. Көп? Қанша жетістік бар? Менде нысана бойынша 1-ші орын бар, ал жамбыл бойынша 3-ші орын бар. Ибран? Ибран, сен де ше? Ба. Жетістік бар, ең бастысы? Иә. Жеңіп жатырмыз. Жетістік бар, айтты. Раяна, қандай жетістік бар? Бізде нысана түрлері бар өзі. Жамбы нысанасы, қазақтың жамбы нысанасы деп аталады. Қиын нысана, ондай қозғалып тұрады. Және де қалқан нысанасы дейді, ол да қазақтың нысанасы. Ең қиыны қайсысы? Ең қиыны осы жамбы нысанасы. Ол қозғалып тұрады. Содан бізде жамбыдан өзі әр бала бар, нысана бойынша. Ясин жақсы атады бірінші орын.
Раяна сол жамбадан жақсы атады, Имран жамбадан жақсы атады. Әр адам, иә, мінезіне байланысты ұнсаналарында солай жақсы атады. Жалпы, аға енді өзіңіз тұлатаға толығырақ тоқталып өтсеңіз, осы ұлттық спортқа деген біздің жастарымыздың қызығушылығы. Енді садақ ату шыны керек, кейіннен тамып келе жатқан спорт түрі десек, қателеспейміз ғой. Иә, садақ ату жалпы енді семейде әлі де толық барлығы әлі біле бермейді. Біз енді дамытуға тырысып жатырмыз, бірақ сонда да әлі көп адам білмейді. Енді келіп бар екен деп таң қалып жатады. Жалпы қызығушылық енді садақ атуға құр жастарға емес, үлкен кісілерде бізде садақ атудың бір ерекшелігі бұл 7 жастан 75 үлкен кісілер де қатысып атса береді, бұл тоқтамайды да бұл спортпен. Сондықтан бұнда енді барлығы қызығады. Келген адам сразу қалуға тырысады ғой, бізден енді қайта-қайта келіп тұрады. Садақ бір атып көрген адам уже ол постоянно ата береді. Енді садақ атудың белгілі бір пайдасы, адам өмірде бір алатын орны бар шығар. Енді садақ ату жалпы мына қазіргі кездегі осы зейінді тұрақтайтын бір көмек құрал ретінде қолдануға да болады. Бұл көп адам мысалы қарап тұрған кезде осы концентрация дейміз ғой, соны мықты ұстанады. Дәлдікке үйренеді. Иә, дәлдікке, сабырлыққа жалпы көп. Енді әлі де ашылмаған енді көп немелер бар пайдалары. Мына тұрысқа, арқан, асанка, белдің барлығына бұл пайдасы көп. Тамаша, енді садақты таныстыра кетсек, көрсете кетсек, белгілі бір өзіндік талаптары да бар ғой. Иә, енді білмейтін біздің көрермендерімізде болуы мүмкін толығырақ. Жалпы бұл садақ, енді дәстүрлі садақ ату болғандықтан бұнда ешқандай, міне көріп тұрғандарыңыздай, мынандай спортивный садақтардан қарағанда ерекшелігі болады. Бұл тек қана ағаш пен мына кірісі болады да. Бұнда мынандай белгілері көздейтін ешқандай құралдар жоқ. Бұл жерде тек қана адам өзінің техникасына сүйеніп атады. Бұнда міне мына садақ деп негізгі мына барлық осы жиынтықты айтады екен. Мына осы барлық жиынтық садақ деп аталады. Ал мынау бұл жақ дейді, мысалы тұрып тұр жай дейді, сондай өз түрі мына нәрсені атауы бар. Жалпы осыны жақ деп атайды. Бұл адырнадан, мысалы адырнасы және кірістен тұрады. Сосын міне мынау оқтың мынасы міне мынау жебе деп аталады. Мынасы біз жебе деп мына оқты айтамыз ғой, қазіргі кезде білмегендіктен жебе дейміз, бірақ мына басындағысы жебе, мына оғы, мынау қанаты, мынау кез деп аталады. Осындай міне мынаны садақтың міне мынау белі, мынау иіні деп аталады міне осы. Осының барлығы садақ жиынтықты садақ деп аталады. Енді атылу стилі енді екі түрлі бар. Міне бізде біреуі міне ату стилінде міне оң жағынан салынады. Бұл түркі стилі, азиялық стиль дейді, қазақ стилі. Енді көбінесе ата бабаларымыз осында түркі стилін қолданған. Міне оң жағынан салынады. Міне бас бармақ астынан мынау үстіне міне сонда бұл аттың үстінде тез оқтағанға ыңғайлы болғандықтан міне осы жағынан мына келе жатыр, шауып келе жатыр, міне оң жағынан салып тез оқтайды да міне осылай. Және екінші түрі бар, бұл классикалық дейді, европалық стиль дейді. Міне бұл үш саусақпен осылай атылады. Енді бізде көбінесе шәкірттердің көбі осы мына түркі стилін осыны қолданады, осы стилді қолданады. Осындай бір ерекшеліктер бар дейсіз? Иә, ерекшеліктері бар. Жақсы, енді жаңағы жарысқа қатысқаннан кейін жеңімпазды қалай анықтайды, неге мән береді? Жеңімпазды енді бізде сол әрбір спорт түрі болғандықтан спорт ретінде барлығы бір іріктеу кезеңінен өтеді. Іріктеу кезеңінен өткен спортшылардың ішінен сол бірде 16, бірде 8 деп сетка жүйесі бойынша сол бір бірімен жарысып содан анықталады. Жалпы мергендікке байланысты енді кім мерген сол енді тигізгеніне байланысты ғой. Ол ең бастысы сол төзімділік, ең аяғына дейін сол өзінің мергендігін ұстау керек та. Кейбір адам басында жақсы атады, аяғында ата алмай қалады. Иә, қымбатты көрермен, әуезді әннен кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Енді өзіңізге кезекті сауалымызды қойсақ, енді бүгінде садақ атудан Қазақстан чемпионаттары жиі өткізіледі. Білуімізше, енді тоқтала кетсеңіз, негізгі ерекшеліктеріне қандай талаптар қойылады? Енді бізде алдағы уақытта мына Өскемен қаласында жасөспірімдердің арасындағы Қазақстан чемпионаты өтеді. Иә. Сол бар, және оның алдында қазіргі жасөспірімдердікі өтеді ертең, бұйырса 8-і күні.
Және де 29-30 күні осы Семей қаласында ересектер арасында чемпионат өтеді, іріктеу. Енді олардың арасынан іріктелген спортшылар, яғни әр нысана бойынша бізде енді 3 нысана түрі бар. Содан 1-ші, 2-ші, 3-ші орын алған балаларды біз сол облыстық Қазақстан республикалық жарысқа, чемпионатқа апарамыз. Енді ол жерде категория бойынша бөлінеді: ерлер, ұлдар, қыздар. Және жас ерекшеліктеріне байланысты, енді жас өспірімдер сол 7 жастан 17-18 жасқа дейін. Ал уже жастар 18-ден 20 жас, ол жастар болып бөлінеді. Және де 20-дан ары қарай ол ересектер категориясы. Толық ересектер. Сол барлығына сол бірдей нысана түрлері үшеу. Бірақ балалардыкі есеп бойынша, мысалы, нысанасы бөлек есептеледі. Мысалы, ал ересектерде ол бір ұпай болып есептеледі барлық нысана түрі. Бір ұпай тигізсе, ол бір ұпайдан санап отыр. Балалардікі енді өзгерішілеу кішкене. Енді садақ атуға неше жастан бастап қатысқан дұрыс, қай жастан бастап қолға алған дұрыс, өзіңізден білсек? Жалпы енді ол негізі садақ атуға бізде 7 жастан бастап қабылдаймыз. Бірақ 5 жастағы балаларда, 4 жастағы балаларда ана икеміне байланысты, қызығушылығына байланысты келіп ата береді. Көріп, ұстап көреді, оны қарасын, кейбір икемі бар, ата береді. Балалардың кейбір, мысалы, үлкен балалардың өзі ата алмай қалатын кездер болды. Ересектер де келіп жататын шығар? Иә, ересектер көп келетін. Ересектер арасында тарттар ұйымдастырылады ма негізі? Иә, бізде енді әрдайым өткізіп отырамыз. Жалпы осы қазір жарыстар болып кетті де, біраз уақыт болмай кетті. Әйтпесе біз ай сайын, әйтеуір ай сайын бір 2-3 жарыс, жаңа адамдар, новичоктар арасында дейміз. Және де басқа ұжымдар арасында жарыстар өткізіп отырамыз. Енді білуімізше, мекеме қызметкерлерінің арасында да садақ атудан дәстүрлі жарыстар өткізіледі. Иә, иә. Және де айта кеткен жөн, балалар мен ересектердің жарысы айырмашылықтары бар ма? Айырмашылықтары енді бар. Себебі балаларда біраз енді бұларда көбінесе сол қашықтықтарында ма? Қашықтықтарда, иә. Бізде енді ересектер уже жоғарғы 30 метрдан басталады, 30 метр, 60 метр, 70 метр. Ал балалардікі 25 метрға дейін қашық. Жақсы. Ал енді уақыт өтіп келген залымызды білдіреміз. Жақсы, мына ұлттық спорт толықтап жүргендеріңізге көптен-көп рахмет. Осы жаңағы ұлттық спортқа келетін біздің жастар, балаларымыз өте көп болсын. Енді рұқсат болса, өздеріңіз біздің көрермендерімізге, жүрекжарды жылы лебіздеріңіз, достарыңызға, ата-аналарыңызға сәлем жолдап қоюға болар. Ерасыл, Раяна, Емран, Ясин, Мархабат. Өзіңіз, Ерасыл. Жақсы. Сіздер кімге сәлем жолдайсыздар? Емран, Ясин? Ата-анама, достарыма. Сізде, иә? Раяна? Сәлем жолдасақ ата-анамызға, иә? Барлығына. Тамаша. Енді аға өзіңіз спортында келе, семейлік көрермендерге жүрек жалпы тілегіңізді білдіресіз. Енді көрермендерге осылай ұлттық спортымызды қолдап, бізбен бірге болыңыздар, біздің командаға қосылыңыздар. Осылай ұлттық киіммен, ұлттық спортымызды деп, әрбір осы еліміздің бір бұрышын сөйтіп көтерейік барлығымыз. Бұл барлықтарыңыз. Рахмет. Қайырлы таң, жұма қабыл болсын. Қымбатты көрермен, спорт тақырыбында әңгіме өріп жатырмыз ғой. Тақырыбымызда спортшылар жетістігімен жалғастырсақ, ұлттық спорт бізді әлемге әйгілі ететін қазақ ерекшелігіміз. Ұлттық спорт түрлері еліміздің бренді. Қазақ халқы ежелден барлық мерекелерде жарыс ұйымдастырған. Елімізде ұлттық спорт түрлері тез танымал болып, қызығушылық артуда. Соңғы жылдары аттың жалында ойнаған арулар саны көбейіп келеді. Тіпті асау тұлпарда тізгіндеген қыздар түрлі жаттығулар орындап, түріктер орындап таң тамаша елде өздерінің өнерін көрсетіп жүр. Толығырақ әріптесіміз дайындаған екен, ендеше қызықты бейне материалға зер салайық. Тұлпарды тізгінде өзім үшін дағдыға айналған. Сергейсің, серпілесің. Ал дәл қазір мен таныстыратын арулар атқа мінудің нағыз өнер екенін көрсетеді. Астаналық бұрымдылар бос уақытын тиімді өткізеді. Қолдары қалт еткенде жылқыға мініп серуендейді. Сел құрумен шектелмей, екінің бірі қайталай алмайтын түріктер жасайды.
Әсет ханым, айтып өтіңізші, қазіргі таңда қыздар қандай трюктар жасайды? Негізгі трюктар неше түрлісі көп, түрлері көп. Оның жігітовкасы болады, ат спорт конкур болады. Конкурде жүргенде ол препятствие дейді ғой, соны арақашықтық, соны секіріп өту керек. Сол секіріп өткенде атқа кедергі жасама көмектесіп бірге онымен секіру керек. Соны қазір мен сізге көрсетемін. Онда ше бірге көрейік, құрметті көрермен. Ал қане. Все. Арғымақ пен желдей жеткіген нәзік жандылар таң қалдырмай қоймайды. Олар үшін бұл жан ләззаты. Арайлым Сейітхан 2 жыл бойы машықтанған, қазір аттың құлағында ойнайды. Кейінгі кезде қыздар арасында сәйгүлікке міну трендке айналғандай. Осыдан 2 жыл бұрын Инстаграм желісінен анау атқа отырып, шауып жүрген қыздардың трендін көріп, қызығушылық білдірдім. Бірақ бұрын соңда атқа көрмеген едім. Тумасына бір рет келіп, тренировка жасап, қалай дұрыс отыру керек, аттың белін ауыртпау үшін негізінде дұрыс отыру керек. Соның бәрін үйретеді. Аттың үстінде тұрып, жүріп үйреніп отырмын, жайлап жігітовка деген. Бойжеткендер ауық-ауық кең даланы бетке алады. Ат бауырын жазып, көзді шауып алатындарын айтады. Саф ауамен жылқының жағымды энергиясы тамаша әсер сыйлайтын көрінеді. Жігіттердің атқа жақсы мінетінін жалпы білеміз, стереотип бар ғой, ұлдар жақсы міне алады дегенмен. Қыздардың да өнері осал емес екенін сіздер көрсетіп жүрсіздер, осы жайлы айтып берсеңіз. Біз тек қана манежде, ипподромда тренировка жасамай, орманға да шығамыз. Орманға шыққан, атпен шыққан әсері өте керемет, эмоциясы да басқаша. Көптеген қыздар өздері тренировка жасап, үйреніп жатыр. Бүгін қыздарға арналған көркім, сұлу деген сипаттамаларға батыл, батыр, шебер деген сөздерді қосып қойдым. Біздің қыздарға бәрі де жарасады, атқа мінген арулар сән салтанатынан ажырамасын. Иә, әріптесімізге алғысымызды білдіреміз. Өздеріңіз көріп отырғандай, нәзік жанды ару қыздарымыз батырлық танытып, асау аттың үстінде түрлі трюктер жасап жүр. Енді тақырыбымызды жаңа айтып өткен болатынбыз, жас спортшылар жетістігі. Осы тақырыпты кеңінен өрбітсек, қымбатты көрермен, студиямызға жайғасқан тағы да құрметті біздің меймандарымызбен таныс болыңыздар. Гүлназ Наркенова, Ділназ Наркенова, волейболдан қалалық, облыстық, республикалық жарыстардың жүлдегерлері. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Ділназ ханым, Ділназ ханым, өздеріңіз көргенімізге қуаныштымыз. Көңіл күйлеріңіз? Жақсы, рахмет. Енді осы бір керемет спорт түрін таңдап, волейболға қалай келдіңіздер? Және де егіздердің бұл спорт түрін таңдауына не түрткі болды? Жалпы бұл спортқа келуімізге себепкер болған біздің ата-анамыз деп айтсақ болады. Отбасымызбен бірге, отбасымызбен жалпы спортқа жақын адамдарымыз деп айтуымызға болады. Үйде анамыз спорт жолын қуған, сол ішінде кішкентай кезімізде волейболға беріп, қазіргі таңда осы спортпен айналысып жатырмыз. Волейболға қатысқанымызға жалпы 9 жылдай болды. Соның жаттығудың арқасында қазір жетістіктерге жетудеміз. Тамаша, 9 жыл уақытыңызда жаңа спортқа арнап келе жатырсыздар. Жаңа анамыз спортқа жақындай қалдыңыздар, қандай спорт түрімен айналысады? Волейболмен, армрестлингпен, спортпен. Тамаша. Тамаша. Енді жаңағы спортшылардың отбасы болуы бір ерекше шығар. Иә. Несімен ерекше тоқталғансыз? Ерекшелігі біздің мысалға ата-анамыз, әкеміз жаттығуларымызды тамашалайтын, анамыз жұмыстан қайтарда солай тамашалайтын. Өзі мысалы айтады ғой, спортшылар кросс жүгіреді ғой, әкеміз кросс жүгіретін. Жарыстарды қалмай келіп көреді, сонымен ерекшеленеді. Сонымен келгенде мотивация аласың ғой, келген кезде. Әрбір жарыстан кейін бізге мотивация беріп, жарысты талқылап, сөйтіп үйде отырамыз. Тамаша, енді волейболдан республикалық додаларға жиі қатысасыздар, баяндап өтсеңіздер. Бүгінгі таңда біз Шәкәрім университетінің құрама командасында енеміз. Сол командамен бірге біз 2 жыл қатарынан студенттік спорттық лигаға барып қайтқан болатынбыз. Онда мысалы көптеген Қазақстанның түкпір-түкпірінен командалар келіп отырады. Енді арасынан сүрініп шығуға тырысамыз. Спорттық студенттік лигадан
бірінші екінші орналғандар республикалық кезең өтеді. Біз екі жыл қатарынан алдық. Және бірінші жылы, бірінші курста Павлодар қаласында бардық республикалық кезеңге. Ой, Павлодар қаласында болды. Екінші Түркістанға бардық республикалыққа. Және екінші курста Астана қаласына жолдама алдық республикалық кезеңге. Тамаша. Енді біздің студияға жетістіктеріңізді де алып келіпсіздер. Таныстырып көрсете кетсеңіздер. Бірінші кезекте бұл біз Қарағанды қаласын алдық. Республикалық жарысқа барып. Алтын Сарин дейтін академияның атына барған болатын. Біз сол жобада болғандықтан. Бірінші облыстық кезеңіне алдық, сосын республикалық кезеңге өтіп, бірінші орын алып қайттық Қарағанды қаласынан. Тамаша. Екендеріңіздің жетістіктеріңіз бірдей болады, иә? Иә, бірдей. Ал бұл Семей қаласында микс волейболынан өткен лига болатын. Онда 4 ұл, ой, 5 ұл және 1 қыз ойнады. Біз онда Гүлназ екеуміз қатыстық, сонда бірінші орын алдық тоже. Ал мынау Семейде қалалық жарыстан алған болатынбыз. Шәкәрім командасынан. Командасымен шығып алған бірінші орын. Ал мынау өзіміздің туған жеріміз Абайда өткен жарыста осы жолы алған бірінші орын алып қайттық тоже. Сондан алған медальміз. Жақсы. Енді белгілі бір құрама бар ма? Әлде түрлі құрамаларды ойнайсыздар ма? Негізінен Шәкәрім командасымен, Шәкәрім құрама командасымен бірге шығып отырамыз. Бірақ былай жарыстарда, кейбір жарыстарда басқа командаларға ойнай береміз. Жақсы. Енді волейбол спорты ерекше спорт түрі, сондықтан не себеп болды волейбол таңдауға? Және волейболдың ерекшелігі басқа спорт түрін десек, не айтар едіңіздер? Ең бірінші ерекшелігі ол командалық жұмыс деп ойлаймыз. Бір-бірін түсіне білуі команданың. Мысалы, басқа спорт түрімен салыстырғанда, сен күрес сияқты спортты алатын болсақ, онда сен өзің үшін күресетін болсаң, ал волейболда сен командамен бірге жұмыс атқарасың. Сол үшін де бір ерекшелік сода деп ойлаймын. Тағы да қандай деп айтсақ болады. Жаттықтырушының саған беретін мотивациясы, сол командаға беретін әсер көп деп ойлаймын. Тамаша, негізгі осы волейболдың ережелеріне тоқтала кетсеңіздер. Енді бұл спорт түрімен көпшілігі айналса бермесе де, бірақ ережелерін білуі шарт қой. Ережелері поляда 6 адам жүреді. Негізінен 12 бір командада, адам болады. Және қалғаны қосалқы құрамда тұрады. Әрбір ойыншының өзінің бір позициясы болады. Тағы да айта берсе ережелер көп. Негізі ойнау үстінде болатын ережелер деп айтсақ болады. Тағы да көп. Енді алдағы уақытта бір белгілі бір жарыстар ұйымдастырылады ма? Қатысу ойда бар ма? Қазір жаз басталды ғой. Жағажай волейболы қазір сезоны басталады. Келесі, мысалы, күзде біз дайындалып жатқан жары сол студенттік спорттық лиганың республикалық кезеңіне дайындалып жатырмыз. Тамаша. Жаңағы жағажай жарыстар бұл қай жерде ұйымдастырылады? Жағажай қалашында өзі соған жеке жер дайындалады. Сол жерлерде болады. Жарыстар ұйымдастырылады. Енді қалалық кезеңдерге қатыстық, одан іріктеліп республикаға өттік деп жатырсыздар. Енді қалалық кезеңдегі өткен жарыстан республикалық доданың деңгейі ерекше ғой. Тоқтала кетсек. Қалалық кезеңде командалардың ойнау деңгейі бөлек болады да. Республикалық кезеңде әртүрлі қалалардан келгендіктен әртүрлі ойыншылар, мықты-мықты ойыншылар келеді. Деңгейлері айырмашылығы сол кезде байқалады. Енді жаттығуларға тоқталып өтсек, жаттығулар қалай өткізіледі? Жаттығуға қанша уақыттарыңыздар дайынсыздар? Біз қазіргі уақытта енді университетте дайындалғандықтан, онда бізде аптасына 4 рет болады. Дүйсенбі, және сәрсенбі, бейсенбі, жұма күндер болады. Және сенбі күні бізде тренажерный жаттығу болады. Жалпы жаттығуда біз техникалық, физикалық тұрғыда өзімізге жүктемелер түсіріп, жарыстарға дайындаламыз. Әрқайсымыздың өзіміздің позициямызға дайындайды жаттықтырушымыз. Сондай. Жақсы. Енді волейболға қатысушы жастардың қарасы қалың ба? Оның ішінде қыздар туралы не айтасыздар? Қазіргі таңда кішкентай буындар
бізге байқалады да, біздің кезімізде, біз кішкентай болдық қой, сол кезде бізбен жасты қыздар қазір уже үлкейгені, қазіргі кішкентай буындардың көпшілігі байқалады, көбі волейболға қызығады, жақсы-жақсы ойнайтын ойыншылар да бар араларында. Кішкентай болып қызығасың қазір, бізде кішкентай кезімізде осындай болғанда дегендей. Енді бұл командалық ойын ғой, сондықтан жаңағы командалық ойын кезінде қандай қиындықтар болды мүмкін? Кей жағдайларда бір-бірімізді түсінбей қаламыз, бірақ ол қателікті түзеуге тырысамыз әрине. Тағы да... Енді жеңіс бар жерде жеңіліс бар. Жеңілістен қаншалықты сабақ аласыздар? Ойында көрсеткен қателіктер болса, соларды түзетуге тырысамыз көрінсе. Соны талқылаймыз қателіктер болса. Командамен бірге. Жақсы. Енді бұл спорт түрі сіздерге қандай мүмкіндіктер сыйлады десек, не айтар едіңіздер? Ең бірінші бізге жаңа орта сыйлады. Көптеген жастар таба білді. Қазақстанның түкпір-түкпіріне барып үлгердік деп айтсақ болады. Тағы да... Ел көрдік, жер көрдік деп жарыстарда бақсынадық. Жақсы, қазірдің сұхбатымызды сәл уақыттан кейін жалғастыратын боламыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір назарларыңызға Ерасыл Кенжебеков әріптесіміз дайындайтын спорт жаңалықтарын бірге білгенді жөн көріп отырмыз. Дәл қазір енді қозғап жатқан тақырыбымызда жас спортшылар жетістігі ғой, ал дәл қазір назарларыңызға ел назарын аударған спорттағы соңғы жаңалықтар, тартысты бәсекелерді, ауқымды додаларды спорт ньюс айдарынан тамашалайық, экранға зер салайық. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде спорт ньюс. Соңғы спорт жаңалықтарына көз жүгіртейік. Оңтүстік Корея Астанада өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына 14 адамнан тұратын делегация жіберуді жоспарлап отыр. Бұл туралы Сирым Корея күресі қауымдастығы хабарлады. Ұлттық спорттың бұл түрі көшпенділер ойындары бағдарламасынан бір ай бұрын алынып тасталған еді. Шешімді ойындарды ұйымдастыру комитеті қабылдаған. Енді палуандар көшпенділер ойындарында қазақ күресі бойынша бақтарын сынайды. Оларды турнирге Қазақстан қазақ күресі ассоциациясының өкілі дайындап жатыр. Айта кету керек, Корея мен қазақ күресі бір-біріне ұқсас. Корейлер құм үстінде және күртешесіз белдеседі. Салмақ дәрежесі 70 келіден басталады. Ресейлік жаттықтырушы Станислав Черчесов футболдан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері болып тағайындалды. Ол өз отандасы Магомед Адиевті алмастырды. Черчесовтың бапкерлік қызметтегі ең үлкен жетістігі Ресей құрамасымен байланысты. 2018 жылғы әлем чемпионатында орыстар ширек финалға дейін жетті. Бұған қоса жаттықтырушы ретінде ол Ресейдің Спартагын, Польшаның Легиясын және Венгрияның Ференцварошын басқарды. Артынша Қазақстан футбол федерациясы Станислав Черчесовтың жалақысына қатысты ақпарат керіске шығарды. Айта кетейік, жаңа бапкер жылына 1,2 миллион доллар, яғни айына 50 миллион теңге жалақы алады деген мәлімет тараған болатын. Станислав Черчесовтың жалақысы туралы ақпарат асыра көрсетілген және шынайылыққа сәйкес келмейді. Келісім шарттың құпиялығын сақтай отырып, бапкердің жалақысы жария етілмейді. Келісім шарт бюджет тарапынан қаржыландырылмайды делінген арнайы хабарламада. Жаңа бапкердің басшылығымен ұлттық командамыз осы айда екі жолдастық кездесу өткізеді. 7 маусымда, яғни бүгін Армениямен, 11 маусымда Әзербайжанмен жолығады. Сегіз дзюдошымыз олимпиадаға қатысады. Париждегі жазғы ойындарда өнер көрсететін спортшылар тізімі жарияланды. Жалпы Жапон жекпе-жегінде лицензия арнайы рейтинг бойынша беріледі. Міне соған сәйкес қазақстандық қыз-жігіттер 8 жолдамаға ие болды. Яғни ерлер арасында 5, әйелдер арасында 2 салмаққа жүлдеге таласамыз. Бұған қоса командалық сында тағы бір лицензиямыз бар. Атап айтқанда 66 келіде Ғұсман Қырғызбаев, 73 келіде Данияр Шамшаев, 81 келіде Абылайхан Жұбаназар, 100 келіде Нұрлыхан Шархан татамиге шығады. Тек 60 келідегі үміткеріміз белгісіз болып тұр. Бұл жүйеде рейтингке кірген 3 спортшы бар. Олар Нұрғанат Серікбаев, Елдос Сметов және Мағжан Шамшадин. Олар енді ертең Алматыда өзара мықтыны анықтап жеңіске жеткені олимпиадаға аттанбақ.
ал әйелдер арасында ең жеңіл және ең ауыр салмақта сәйкесінше Абиба Абужақынова мен Камила Берліқаш белдеседі. Ұлттық құраманың тағы бір мүшесі орта салмақтағы Есмигүл Құйылова олимпиаданың командалық жарысында бақ сынайтын болады. Францияның Париж қаласында теннистен жылдың басты бәсекелерінің бірі Ролан Гаррос турнирі жалғасып жатыр. Жарыстың кезекті күні ширек финалдық матчтар аясында қазақстандық Елена Рыбакина мен италиялық Ясмине Паулини кездескен болатын. Айта кету керек, Елена қазір әлемдік рейтингте 4-ші, ал Ясмине 5-ші орында тұр. Соған қарамастан кейінгісі табандылық танытып жеңісті жұлып алды. Қорытынды есеп 6-2, 4-6 және 6-4. Осылай жерлесіміз жартылай финалға жетпей жарыс жолынан шығып қалды. Мұны спорт мамандары сенсациялық жеңіліс деп бағалап жатыр. Өйткені Рыбакина жоғарыда айтқандай, әлем рейтингінде әлдеқайда жоғары. Және дәл осы жарыс барысында бірде-бір сетте жеңілмеген еді. Айта кетейік, Париждегі байрақты бәсеке 10-ші маусымға дейін жалғасады. Ал оның жалпы жүлде қоры 23 миллион 500 мың евроны құрайды. Қадырлы көрермен, әзірге осы спорт әлемінен жағымды жаңалықтар көп болғай. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Енді тақырыбымыз жас спортшылар жетістігі тақырыбында арғарда жалғастырсақ деген ниетіміз бар. Енді кезекті өздеріңізге сауалымызды қойсақ, енді бүгінде волейболда түрлі позициялары бар, иә? Өзіндік ерекшеліктер бар. Осы жайлы толығырақ тоқтала кетсеңіздер. Менің ойнайтын позициям диагональ, ол артқы зонадан, екінші зонадан шабуыл жасайды. Мен бұл позициядан ауыспағалы көп болды. Көбінесе бұл позицияда солақай адамдар ойнайды. Солақай адамдарға ыңғайлы болғандықтан екінші зонадан шабуыл жасайды. Менің позициям доигровка деп айтады, онда орысша айтқанда. Бұл көбінесе төртінші зонадан шабуылдаушы. Жалпы әр позицияның өзіндік ерекшелігі бар ғой. Мысалы, либера деп айтатын болсақ, либера тек қана артқы зонада ойнайды да, арт жақта шабуылдарды қабылдап жүреді. Тағы да кезе Гүлназдың позициясы ауысып тұрады. Орталық шабуылшы. Енді сіздер егіз болғаннан кейін ойында бір-бірлеріңізді ерекше түсінетін шығарсыздар. Жалпы ойындарда бір-бірімізді көз қарасымызды түсініп қоямыз деп айтсақ болады. Егер команда ұтылып бара жатқан жағдайда бір-бірімізге белгі беріп, дұрыстап ойнайық дегендей белгілер береміз көнесе. Тамаша. Бір қандай да бір қызықты жайттар орын алып тұрған ба? Иә. Ойым барсында. Анда санда бізде бапкеріміз көбінесе кезде айырыла алмай қалады, бізді ажырата алмай қалады. Біреуімізге ұрысудың орнына келесімізге ұрысып қояды. Сондай жағдайлар орын алған. Ауыстырып жібереді, бізде қосалқы құрамда ойыншылар болады ғой, соны шатасып кетеді де ауыстырып жібереді кейде. Кейде төрешінің өзі байқамай қалатын кездер де болады. Егіз болғаннан кейін, енді бірдей болғаннан кейін формада тұрған номерге қарамай қалады кейде. Соны кейде шатастырып алады. Сондай қызықтар болып тұрады негізі. Жақсы. Енді бұл спорт түрінен бөлек тағы да бір спорт түрімен айналысасыздар ма? Жеңіл атлетикаға қатысамыз. Жүгіруге, секіру деген сияқты спорт жарыстарға шақшығып тұрамыз. Енді осы волейболда бағалау қалай жүзеге асады? Енді бағалаудың да өзіндік ерекшелігі бар, иә? Белгілі бір талаптарға сай, өзіндік ережелерден құралған. Жалпы волейболда есеп 25-ке дейін болады, ал жағажай волейболында есеп 21-ге дейін. Және үшінші және 5-ші партия болғанда ол 15-ке дейін болады. Солай, сондай ережелері бар. Жақсы. Енді негізгі оқу жатқан мамандықтарыңыз қандай? Қазіргі таңда Шәкәрім университетінде дене шынықтыру және спорт мамандығында екінші курста оқимыз. Яғни спорттан алыс емессіз, иә? Болашақтарыңызды спортпен байланыстырғымыз келеді. Жақсы. Енді волейбол біздің елімізде қаншалықты дамып жатыр деп ойлайсыздар? Қазіргі таңда бұрынғыға қарағанда жақсы дамып келе жатыр деп айта аламыз. Күні кеше ғана Қазақстан құрама командасы Филиппин елінен екінші орын алып қайтқан болатын. Ол біз үшін үлкен жеңіс деп айта аламыз. Ондай үлкен жарыстардан жүлделі орын алу
оңай емес, әрине. Бұрынғы қарағанда қазір қыздар волейболы дамып келе жатыр. Қазір құрамаларда көбінесе жасөспірім қыздар. Сонысымен ол ерекшеленеді. Олардың берер көмегі өте басқаларға қарағанда, енді үлкен кісілерге қарағанда жақсы көп деп айта аламыз ғой. Алдағы уақытта олар үлкен жетістіктерге жетеді, сонысымен ерекшеленеді. Ал волейбол қандай елдерде дамыған деп білесіздер? Әлем төңірегінде салыстыратын болсақ. Түркия елі бірінші, қазір таңда бірінші орында тұр деп айтсақ болады. Қазақстанда. Қазақстанда дамып келе жатыр енді. Армандарыңыз қандай? Осы ұлттық құрамада ойнағыларыңыз келеді ме? Жоғарғы лигаға немесе осы Абай облысының болашақта енді құрама командасы болып жатса, сол құрама сапында болғымыз келеді әрине. Тамаша, енді республикалық додаларға қатыстық деп жатырсыздар, иә? Көптеген таныстықтар жүзеге асқан шығар, тәжірибе алмасу орын алған шығар. Осы жайлы баяндап өтсеңіздер. Бізде тәжірибе алмасқанда бізде Өскемен қаласынан бір жарысқа бардық республикалық кезеңге. Ол Екібастұз қаласында болды. Онда біз Ұлан ауданының атынан Өскемен қаласының атынан Ұлан командасымен бірге Екібастұз қаласына барып қайттық. Сол жарыстың бізге берген тәжірибесі көп болды деп айтсақ болады. Сол жарыстан көп нәрсе көріп қайттық. Жақсы, енді сіздерге ата-аналарыңыздың қолдауы, жақындарыңыздың қолдауы қаншалықты маңызды, ерекше шығар? Маңыздылығы бізге, әкеміз всегда әрқашан қолдау білдіріп отырады. Жарыстың алдында бізге сәттілік тілеп, жарыстан кейін де біздің ойынымызға баға беріп, сондай жағдайлар болады. Анамыз да көптеген жарыстарда қолдау көрсетіп, әрқашан бізге жарыстыру жүректерін айтып отырады. Енді жарыстарда міндетті түрде қобалжу болатын шығар. Өйткені қаншама көрермен қарап тұрады, қатысушы командалар жан-жақтан жиналған. Сондықтан қобалжуды қалай басасыздар, қалай жеңесіздер? Қазіргі таңда бұрынғыға қарағанда ондай қобалжу басылған деп айтсақ та болады. Бұрын енді ондай жарыстарда кейде қателіктер жіберіп қоясың қобалжыған кесірінен. Қазіргі кезде ондай қобалжу көп байқала бермейді. Негізі қалай ойлайсыздар, волейболға неше жастан берген дұрыс? Қыз балаларды. Мүмкіндігінше ерте жастан берген дұрыс қой. Ерте жастан бергенде нәтижесі көп болар анық. Ерте жастан берген дұрыс, жақсы. Рахмет көрермен, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Елге сәлем бағдарламасы жерде ертеңгі сенбі, жексенбі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, бүгінгі қозғалып жатқан тақырыбымыз ауқымды, жаңа тоқталып өттік, яғни жас спортшылар жетістігі. Студиямызда қонақта Гүлназ Наркенова, Дүлназ Наркенова волейболдан қалалық, облыстық, республикалық жарыстардың жүлдегерлері. Енді Гүлназ, Дүлназ, тағы бір мәрте сауал қойып өткенді жөн көріп отырмын. Енді алдағы уақыттағы жоспарларыңыз қандай, бір ауқымды жарыстарға дайындық үстінде сіздер ме? Алдағы уақыттағы жоспар республикалық кезеңге жолдамалдық деді қой, содан тағы да университетінің атын шығарғымыз келеді. Үлкен биіктерден көрініп, жақсы дайындық көрсетіп, нәтиже көрсеттіңіз келеді. Жақсы. Енді жаңағы көптеген жарыстарға қатысамыз деп қалдыңыз, жеңіл атлетика деп. Енді негізгі хоббилеріңіз қандай? Қызығушылықтарыңыз бар ма? Бұдан бөлек спорттан бөлек? Немесе уақыттарыңыздың барлығын спортқа арнайсыздар ма? Көбінесе жаттығумен өтеді уақытымыз. Бірақ бос уақытымызда Гүлназ көбінесе ән айтқанды ұнатады. Мен де ән айтқанды ұнатамын. Бұрында басында төрт жыл, бірінші сыныптан төртінші сыныпқа дейін біз бимен айналыстық. Сосын сол бесінші сыныптан бастап волейболға келдік. Яғни ортақ қызығушылықтарыңыз бар, иә? Иә. Көп нәрсеге біз бірге жүруге тырысамыз ылғида. Енді жалпы егіз болудың да бір ерекшеліктері бар шығар, осыған тоқталып өтейікші. Көп жерде бізге қойылатын сұрақтар ол егіз болған күшті ма деген сұрақ. Көп адам сол сұрақты қояды. Тағы да ерекшелігі көп жерде бірінші көзге түсесің, бірдей болып жүргеннен ба, солай ғой деймін. Көп жерде бірінші болып көзге түсесің, тағы да әрқашан қолдау білдіріп отырады енді. Туғаннан бастап бірге жүргеннен кейін егіз болған бір ерекшелігі сода. Енді тағы да өздеріңізді қалай ажыратуға болады? Мысалы, мінездеріңіз ажыратуға болады ма? Көбінесе мінезімізден ажыратады. Және мен айтады, әрқашан күліп жүреді деп айтады. Гүлназды серьезно айтады. Байсалды деп айтады. Шашымыздан ажыратады.
Көп көрген адам. Ағалы болды, сол, мен солақаймын, ал Гүлназ болса оңқай. Содан ажыратады. Ол білінеді бірден. Иә. Ата-аналарыңыз қазір бірден ажырататын шығар. Иә. Жақсы. Енді уақыт бөліп келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы үлкен байқаулардан жетістікке жетулеріңізге тілектеспіз. Семейлік көрермендерге, тұрғындарға жүрек жарды жылы лебіздеріңіз және жақындарыңызға сәлем жолдап қоюға рұқсат. Ең бірінші кезекте әрқашан қолдау білдіріп жүрген ата-анамызға көптеген алғысымызды білдіреміз. Және де бала кезімізден дайындаған жаттықтырушымызға алғысымызды білдіреміз. Қазіргі кезде дайындап жүрген жаттықтырушымыз, университетте дайындап жүрген жаттықтырушымызға да алғысымызды білдіреміз. Жас спортшыларға айтарымыз, спортпен айналысуды тоқтатпаңдар дейміз. Жалпы спортпен айналысу не береді адамға? Қалай ойлайсыздар? Ең бірінші кезекте денсаулық деп айтсақ болады. Денсаулығы мықты адам спортты қоймайды ғой. Спортпен айналыса жүре денсаулығын шыңдап алады. Яғни спорт денсаулық кепілі, иә? Иә. Қымбатты көрермен, мына жас спортшыларымыздың сөзіне тиетін болсақ, міндетті түрде спортпен айналысыңыздар. Негізі күніне бір уақыт болсын, уақытын спортқа арнаған дұрыс шығар, иә? Қалай ойлайсыздар? Сіздерде қалай бір ереже бар ма? Тәртіп? Бізде ереже. Сабаққа барып келгеннен кейін, университетке барып келгеннен кейін, кешкісін сол күніміздің жартысын жаттығуға арнаймыз деп айтсақ болады. Одан бөлек, ол жаттығудан бөлек жаттығу мен айналысуға тырысамыз ол күнде. Жақсы. Рахмет көптен көп. Қымбатты көрермен, осымен енді біздің бүгінгі шығарылым тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше қазақ елі аман, тыныш заман болсын. Семей телеарнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар. Ел назары бізде болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.